Assalomu alaykum, hurmatli ko'rermen. Bizning kanalimizga xush keldingiz. Agar siz tirkelmagan bo'lsangiz, oldin tirkelib ketingiz va qo'ng'iroq bosib ketingiz. Tirkeldingizmi? Rahmat. Endisi biz podkastimizni boshlaymiz. Bugungi podkast Ramadan Karim qasiyatli orazaga arnalgan bag'dorlama. Bugun bizda qonoqda Tavgul meshitining bas imomi Ernar Majen va İbrahim meshitining bas imomi Ермек Көкрекбаев. Қош келдіңіздер, ағалар. Рахмет. Қош келдіңіз. Бүгінгі бағдарламамызда қарапайым халықтың көкейінде жүрген ең қарапайым сұрақтарға жауап берсек деп отырмыз. Бағдарламаның ерекшелігінде біз сіздерге 100 сұрақ қоямыз. 50-ін сізге қоямыз, 50-ін сізге қоямыз. Осы 100 сұрақты толық қамтып өтсек, керемет болайын деп отыр. Енді өзіміздің жоспарымыз сол. Бұл подкаст, подкастта біз өзімізді еркін ұстаймыз, ешқандай жазылған қағида жоқ біз үшін. Сондықтан сіздерді сол еркін түрде қысылмай жауап беруге шақырамыз. Еркін көсілейік дейсіз ба? Иә, еркіннен бір көсіліп, былай айтқан кезде шай үстінде әңгіме жасайық. Бірінші сұрақ, ереке өзіңізге. Жалпы міне ораза деп отырмыз. Ораза деген не? Бұны не үшін ұстаймыз? Бұл ұсталу керек па? Парз болған қандай дәлелдер бар оған парз екеніне? Осы туралы айтып кетесіз бе? Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, қадірлі көзі қарақты көрермен, мұсылман қауым. Барша күллі әлемнің сағына күткен қасиетті ораза айымен баршаңызды шын жүректен әуелі құттықтаймыз. Жалпы ораза сөзі араб тілінде саум баламасында келеді. Бұл ораза күн шыққаннан күн батқанша ішіп жеуден тыйылу. Шариғи терминдік мағынасында Алла Тағала, яғни осы ораза айында бізді тамақтан, ішуден, жеуден және де өзіңнің ақ некелі жарыңа, әрбір ерлі зайыпты түнгі төсек қатынасынан тыйылуды да айтады. Ораза кезде бұлар болмайды. Ал енді күндіз болмайды. Иә, ораза ауыз ашқаннан кейін Алла Тағала ішуге, жеуге өзіңнің некелі жарыңа қосылуға рұқсат етілген. Бұған дәлел енді біз аталарымыздың барлығы қастерлі ислам дінін ұстанып өткен ғой. Аталарымыз айтады, Алладан келген бізге Құранымыз, Құран біздің мәңгілік ұранымыз. Құран менен сүннетке бойсынсақ, жәннәт болмақ ақырғы тұрағымыз дейді бабалар. Сол, яғни қасиетті Құранда Бақара сүресі 183-ші аятында Алла Тағала айтады: «Уа иман келтірген имандылар, иман еткендерің рас па, шын ба иланғаның? Онда бұрынғы сендерден бұрынғыларға парыз етілгендей, сендерге де ораза парыз етілді». Рамазан айы кіргенде әрбір ақыл есі сау, балиғат жасына толған, денсаулығы дұрыс мұсылманға ораза парыз. Оны ұстау керек міндетті түрде. Одан кейін жаңағы алатын дәлеліміз ол жаңағы сүннеттен хадисте келеді. Исламның, яғни бірінші Аллаға иман келтіру, екінші намаз оқу, ораза ұстау, зекет беру, қажылыққа бару деген жаңағы хадистегі Рамазан айы кіргенде ораза ұстаңдар деген пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Бұны хадистен аламыз. Енді Меккеден Мадинаға көш болады ғой. Хиджреттің екінші жылында, миляди 624 жыл, пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламға Алла Тағала Құранда осылай оразаны парыз етеді. Содан бастап ораза ұстау бүкіл дүйім мұсылманға Рамазан оразасын ұстау парыз болады. Пайғамбарымыз өз көзі тірі кезінде 9 ораза, 9 мәрте ораза ұстаған екен осы әмір түскеннен бастап. Рамазан оразасы жалпы енді бізді жаратқан Құдай ғой. Бізге ненің зиян, ненің пайда екенін өте жақсы білуші ол әлемдердің Раббысы Алла Тағала. Алла Тағала бізге біліп айтты: «Ей құлым, мына арақты ішпе, саған зиян болады» деді. Денсаулығыңа, абыройыңа, ақшаң кетеді деген секілді. Тиді. Ал айтты, Рамазан айы келгенде ораза ұста, мына жыл 12 ай жұмыс жасаған асқазанымыз жылына бір мәрте ашығып, емделіп, бір жағынан денсаулыққа да ол не екен, пайдалы екен. Қазіргі мына батыс Еуропада басқа да медицинасы дамыған елдер көбінде адамдарды аштықпен де бір емдейтін несі бар екен тәсілі. Сондықтан бұны Құдай біліп бізге айтты: «Сендер осылай
ашығып та не Аллаға жақындау. Бір жағынан адам қарын ашқан кезде де жалпы ораза адамды асау нәпсісін тәрбиелейтін ұлы бір ғибадат. Алла разы болсын. 330 күн жұмыс істеген асқазанды 30 күн демалдыру керек дейсіз ғой. Ең бір Рамазан айында. Рахмет жауабыңызға. Ернар аға, жалпы ораза тұтқан адам болсын, басқа адам болсын, енді пендешілікпен бірінші пайдасын ойлайды ғой кез келген нәрсенің. Немесе оның бір сыйын ойлайды. Бұны мен істесем қандай маған бір пайда келеді екен деген нәрсе бірінші тұрады. Жұмыс істесе де, басқа қылса да осы Рамазанның сыйы қандай адамдарға берілетін? Бисмилла, альхамдулилла. Алла Тағалаға сансыз мадақ, мақтаулар болсын. Осы күнге біздерді аман-есен жеткізген. Жылда қойылатын және жылда ұмытып қалатын сұрағымыз бар. Араб тілінің грамматикасына байланысты бина деген бір жаттау керек болған дүниелер бар. Соны бір кісі айтқан екен, менің ұлым бина оқиды, айналып-айналып келіп қайтадан оқиды деп айтады. Сонда жаттап алады, қайтадан ұмытып қалады екен, соны қайтадан оқиды. Сол секілді бізде енді пенде баласы болғаннан кейін жылына бір рет келген кезде көбіміз сол уақытта кейде жартылай көңіл бөліп, кейде мән бермей, кейбір сұрақты жартылай түсінеміз де, келесі жылға дейін ұмытып қайтадан дәл сол сұрақты қоямыз. Сол секілді жылда қайталанатын сұрақтар, бірақ дегенмен де бұл маңызды сұрақ. Сол үшін бұл енді мұсылманның оразасы, ұстаған парыз оразасы қайткенде дұрыс болады, қандай жағдайда бұзылады дегенді біз жақсы білуіміз керек. Енді әрине Алла Тағала адам баласының, мұсылманның жасайтын әрбір ісіне сый тағайындаған. Және сол сыймен қатар істеген жақсылығы үшін бір жамандықтан құтылатындығын бізге жеткізген. Оразаның сыйына келетін болсақ, бұл өте ерекше. Себебі Алла Тағала құдсы хадисте адам баласының жасаған әрбір жақсылығы, оның ішінде намазы да бар, қажылығы да бар, зекеті де бар, тек өз үшін дейді. Тек өз үшін. Ал ораза мен үшін, сондықтан да мен оразаның сауабын өзім беремін дейді. Енді осы жерде түсінікті болу үшін енді Алла Тағаланың ұлылығы, Алла Тағаланың бүкіл мүліктің, бүкіл әлемнің, дүниенің иесі болған кезде Алла Тағала мен берем деп тұрса, енді соншалықты қомақты екендігін күнделікті тіршілікте біз аңғаруымыз үшін, мысалға президенттің өзі бізге ақордаға шақырса, кел, мен саған сый сияпат беремін десе. Сөйтіп біз барған кезде ол кісі жаңағы кішкентай сыйлықпен бізді кері қайтармайды. Ол кісінің дәрежесі, статусы, даңқы деген секілді. Астананың төріне, не болмаса Алматының төрінен бір кемінде үй береді. Бұл бір адам баласын жасап отқан дүниесі. Ал енді бүкіл әлемнің иесі Алла Тағала мен өзім беремін деген болса, және Алла Тағаланың мүлкіне байланысты тағы бір хадис айтады, бүкіл адамзат жиналып, және барлығы Алла Тағаладан сұраса, тілейсе, және сұраған нәрселерінде лимит болмаса. Яғни мысалға, сіз не қаласаңыз сұрайсыз, мен не қаласам сұраймын. Сөйтіп, бүкіл адамзат лимитсіз ойына келген нәрсені сұрайды. Мысалға айтамын, е Алла, осы құс жолы галактикасында не бар болған болса, соның бәрін маған бер, жалғыз өзіме деп деген секілді. Сөйтіп, Алла Тағала бәрінің сұрағанына берсе, сөйтіп, Алла Тағаланың мүлкінен теңізге инені батырып шығарған кезде қанша кемеген болса, соншаған азаяды дейді. Ал енді соншалықты мүліктің иесі Алла Тағала не деп отыр? Ораза ұстаған құлымның сауабын мен өзім беремін деп отыр. Бір. Демек, жомарт болған Алла Тағала бізге сұрамай қаншама нығметті берген болса, енді осы ұстаған Алла үшін ұстаған, Алла мен құлдың ортасындағы сыр болған ораза үшін беретін сауабы өте қомақты екенімізді көреміз. Екінші осы хадистің жалғасында не дейді? Ораза ұстаған құлымның аузынан шыққан жағымсыз иіс менің алдымда мисіктен жұпарынан да сүйкімдірек дейді. Біз секілді әлсіз пендесінің аузындағы жағымсыз сасық иіске пәк болған Алла Тағала соны сөзге тие кетіп, соның өзіне сондай баға беріп отыр. Керек десеңіз, аузыңыздан жағымсыз иіс шығып тұратын болса, әйеліңіз де жақтырмайды. Туған балаңыз мен қызыңыз айтады, әке тісің шайқпыш, аузың сасып тұр деп айтады. Ал Алла Тағала енді ет пен сүйектен жаратылған пенде болғаннан кейін кемінде қыс айларында 12 сағат болуы мүмкін. Жаз айларында 18 сағат біз су ішпей, тамақ ішпей, еріміз кезеріп, қаталап ораза ұстаймыз. Ет пен сүйектен жаратылғаннан кейін әлбетте ол жерде жағымсыз иістің шығуы ол табиғи нәрсе. Міне Алла Тағала біз секілді әлсіз пендесінің
Және әлсіз пендесінің бір кемшілігін тілге тиек отырып, соның өзіне не дейді? Соншалықты мен Алла Тағала менің алдымда сүйгімді сүйіп көрдіңіз бе? Одан кейін тағы бір айтылатын риуаятта, құлым мен үшін бір күн ораза ұстаса, мен оны 70 жыл қашықтық тозақтан алыстайым дейді. Бір күн ораза үшін. Енді оны түсіну үшін тағы да бір мысал келтірейік. Бір өте ауқатты бір кісі келіп бізге айтса, ертең бір жұмыс бар. Таңғы сағат 5:30-да басталады, кешкі сағат 7-ге дейін. Бірақ сол уақыт аралығында бір сәт дамылдамайсың, демалмайсың, отырмайсың, жұмыс істейсің десе. Өте ауыр жұмыс әрине. Бірақ сол бір күндік жұмысыңның ақысы ретінде 70 жылға жететін тамағыңа, киіміңе, тұратын үйіңе, яғни 70 жылда бізге не қажет болуы мүмкін, соның барлығына жететін дүние беремін десе, мен ойлаймын, бұндай жұмыстан ешкім бас тартпайды. Тіпті төсек тартып жатқан адам орнынан тұрып, бір күнге қоянның терісі де шыдайды деп барып сол жұмыс істеп біледі. Себебі бір күн істейсің, 70 жылдық өзіңнің қажеттілігін өтеп аласың. Бірақ біз ойлап қоймауымыз керек, бұндай жомарт ұсынысты бізге ешкім айтпайды бұл өмірде. Ал Алла Тағала есеп тұр, менің құлымның бір күн ұстаған оразасы үшін мен 70 жыл тозақтан аулақ ұстайым деп тұр. Яғни тозақтан аулақ ұстады деген сөз Алланың мейіріміне бөленді деген сөз. Сондықтан да біз осы ораза келген кезде Алла Тағала құлым саған оразаны парз еттім деген болса, біз бұны былай ұғуымыз керек. Алла Тағала сен маған денсаулық бердің. Ақыл есімді дұрыс қылдың, Рамазан айын аман есен жеткіздің, және менің оразаны осындай қасиетті, сый сияпаты мол оразаны ұстауға мені лайық көрдің. Сондықтан да мен бұл құлшылықты құлшынып, мәртебеммен ұстап шығамын деп талпынуымыз керек. Бірақ кейбір жағдайда өкінішке орай әсіресе көп бауырларымыздың тас шайнап құм түкіретін, тепсе темір үзетін, қар жамылып мұз жастанатын кейбір бауырларымыз осы ораза келген кезде ақсақ тоқсақ ауру болып қалады. Аяқ асты. Аяқ асты. Мен енді ана жерім ауыратын еді, мына жерім ауыратын еді деп айтып жатады. Сондықтан да бұл кері шегініп бұғып қалатын сәт емес. Бұл алдыға шығып Алла Тағаланың мол сауабының берілетін науқан айында Алла Тағаланың ризалығына бөленіп, күнәсінің кешіріліп, өзінің қасиетті парызын орындауға мүмкіндік беретін керемет ай. Сондықтан да бұның сый сияпаты өте ауқымды. Құрметті көрермен, естідік қой, бұның сыйы енді ешкім білмейді, ешкім өлшей алмайтын болып тұр ғой енді. Бұл әлемде Ернар ағамыз жаңа барынша тырысып көрді бір нәрселермен салыстыруға. Бірақ ол салыстырулар Алланың сыйының алдында, Алланың жомарттығының қасында. Әрине, енді біз өзіміздің өлшемде, өзіміздің өлшемімізді айтып көріп отырмыз. Бірақ енді оның сыйы деген нәрсе біз ешқашан ауызбен айтып жеткізе алмайтын шығармыз. Және айтып отыр ғой жаңағы қосар кететін нәрсе, Алла Тағала бұның сыйын мен өзім беремін деп тұр. Мысалы жаңағы ұстаз айтты, қажылық жасайды, адам намаз оқиды, садақа береді, басқа көп қой сауап істер істеуі мүмкін. Ертең құлда ақысы болады екен, сонда келіп жаңағы құл хақысын адамдар алады екен да сауабынан. Бірақ именно осы 30 күн ораза ұстаған оразаның сауабын ешкім ала алмайды екен. Ол тек қана жаңа Алла Тағала өзін сүйген құлына беретін үлесі ғой. Сондықтан бұл былайша айтқанда бронированный сауапта ешкім ала алмайды. Ол сауапта ешкімнің ақысы жоқ былайша айтқанда. Гарантия дейсіз. Иә, сондықтан сондай сауапты алуға иншалла ұмтылайық баршамыз. Оразаның парыз екенін білдік, оның үлкен сый екенін білдік. Жалпы осы оразаға қалай ниеттену керек? Кейбір адамдар айтып жатады, айдың басында бір рет 30 күнге ниеттеніп қойса болады дейді. Біреулер айтады, күнде таңертең тұрып ниеттену керек. Немесе ниеттенбеп едім, сот ұстамай қоя салдым бүгін деген сияқтылар да болып жатады арасында. Осы Рамазанға ниет және ол ниет сені жаңа Ернараға айтпақшы, осы Рамазан айын бір үлкен мәртебемен, үлкен құлшыныспен өту үшін ниеттің түрі қандай болу керек? Осы туралы айтып өтесіз. Жалпы сүйікті пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады, әрбір амал ниетке байланысты дейді, хадис бар да. Сондықтан біз кез келген нәрседе ниетімізді жаңалауымыз керек. Ниет дұрыс болмай, адамның құлшылығы да дұрыс болмайды. Сондықтан біздің ислам ғұлама ғалымдары көпшілік айтады, сол азанғы сухур уақытында сәресіге тұрып, сәресін ішіп, артынан ниеттіп жасап, солай барып ауыз бекіткен абзал дейді. А бірақ енді біз пендеміз ғой, пендешілікпен ұйықтап қалатын жағдай болғанда кешке қарай ауыз ашар кезде біз дұға жасаймыз.
Сөгізде соны ішіне, «Я Алла Тағала, яғни осы ертеңгі ұстайтын оразама да ниет еттім» деп сол дұғаның ішіне қосып айтса болады дейді. Кешке қарай ұйықтар кезде де, «Я Алла Тағала, азанда сәресіне мені тұрғыза көр» деп будильникті қойып, сөйтіп барып ұйықтап, егер азанда тұра алмай қалған жағдай болса, «Алла Тағала, мен ниет еттім ораза ұстауға» деп ұйқыдан тұрғаннан ештеңке ішпей, ештеңке жемей, оразаның нелерін бұзбай, қағидаларын ары қарай оразасын жалғастырып ұстап кетсе бола береді. Яғни ол адам сол күні оразасы сахих, яғни дұрыс ораза болып есептеледі. Күн шықпады ғой деп бір стакан су болмайды ғой деп. Жоқ жоқ. Осы мәселені бір айтып жібересіз, қалай болады сол? Кейбір кісілер айтады енді әлі күн көтерілмеді деп су іше салдым енді ары қарай ұстап кеттім деген сияқты. Иә, иә. Бірақ ештеңке жеген жоқпын ғой деп. Бір жағынан енді бауырлар, біз мына таң намазының уақыты кіргенге дейін ішіп жеңдер. Яғни ақ жіп пен қара жіп айырылғанша деп келеді Құранда. Соны таң намазға 10 минут қалғанға дейін деп күмән сақтық үшін осылай деп бізде оразаның кестесінде бекітілген. Сондықтан таң намазға 10 минут қалғанша ішіп жеп, содан доғарып, ары қарай мысалы ұйықтап қалсақ та басқа қылсақ та еш нәрсені ішпеу керек, жемеу керек, ары қарай ниет етіп оразаны жалғастыра беру керек. Егер жаңағыдайғы біліп тұрып болмаса яки шөлдеп кеттім ғой деген сияқты, я бүгін кешке дейін су ішпесем шөлдеп қаламын ғой деген бір қауіппен бір стакан су ішерсе де онда ол оразаның яғни кафаратын ұстауға тура келеді. Сондықтан содан сақтану керек мұсылман адам. Түсінікті. Ернара, осы ауыз бекіту мен жалпы ауыз ашу мәселесінде немен бекітіп, немен ашқан дұрыс ауызды? Ауызашарда түсінікті енді кішкене бізде қонақ болады, басқа болады. Былай айтқан кезде мен өзім Рамазанды бір жағынан бір ай той деп білемін де. Мысалы, тек қана ашып жүрген емес, бізде ауызашар енді Аллаға шүкір өте керемет деңгейлерде өтеді. Бүкіл мешіттерде мешіттің ауызашарының өзіне барсаң да дастархан енді керемет болып тұрады да. Сен жай күндері жемейтін тамақтар мысалы ауызашарда дастархан сәнін келтіріп тұрады да. Сәресінде көбінде адамдар үйінде болады, енді оларды көп көре бермейміз иә. Біреулер айтады мысалы құрмамен бекіту керек дейді, сумен бекіту керек деген сияқты, нанмен бекіту керек па, қалай өзі сол? Жалпы Рамазан айының көптеген ерекшеліктері бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сәресіге тұрғындар, сәресінде береке бар деген. Біздің мұсылман жұртының ұмытылған мәдениеті, керемет ұстанымы ол сәресі, яғни сәхар уақытында түннің соңғы үштен бір бөлігінде ояу болу, сол уақытта Алланы еске алумен, құлшылық жасаумен, ғылыммен шұғылданумен, жалпы қандай жақсылық атаумен шұғылдансаң да бұл өте бір Алланың берекесі дарыған уақыт. Ғалымдарымыз айтады, түн күндізден артық қайырлы. Себебі күндіздердің ішінде жұма күні ғана қасиетті болып саналады. Және сол жұма күні ғана бір дұға тілектің қабыл болатын сәті бар дейді. Аптаның ішіндегі жұма күнінде. Ал енді әр түнде, Құдайдың құтты әрбір түнінде сол сәт бар екен. Яғни күндіз аптаның ішінде бір-ақ күн бар жұмада, ал түнде әрбір түнде бар екен. Ол қай уақыт деген кездің мәселесіне келетін болсақ, бұл сәресінің уақыты. Сондықтан да сәресінің уақытында ояу болу, сәресі уақытында немен шұғылданса да адам баласының табысқа жететіндігі ол тәжірибемен дәлелденген дүние. Сол үшін де біз тәбетім жоқ, мен ештеңке ішпесем де шыдаймын деп кейбір адамдар сәресінің уақытында ұйықтап жата береді. Сол үшін де біз бір жұтым су ішсек те, бір кесе айран ішсек те сәресінде ояу болу, сол уақытта Алладан сұрау, тілеу, құлшылықпен айналысу, Құран оқумен айналысу бұл өте маңызды. Сол үшін әрине енді біз әркім енді өзінің шамасына, жағдайына қарай дастарханда не болады, соны адалынан бисмилля деп Аллаға ниет етіп оразасын ұстайды. Оразасын ұстайды. Әрине енді оның ішінде Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның жақсы көрген құрмасы, сонымен қатар енді өзіміздің ұлттық тағамдардан адамның өзінің денсаулығына, жағдайына күні бойы белін тіктеп ұстап әлсіреп қалмайтындай, оразасын ашып жібермейтіндей дәрежеде, және тіпті сонымен қатар кейде біз ораза дейміз де басқа уақытта жемейтіндей қылып
таң қиып тұрып, сәресінде де тойып аламыз, ауыз ашқанда да тойып аламыз. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бізге мұсылман баласына ішіп жеудің мөлшерін үйреткен кезде бізге максимум ретінде мына нәрсені үйреткен. Асқазандарын үшке бөліңдер. Бір бөлікте ауа, бір бөлікте су, бір бөлікте не тұрсын деген тамақ тұрсын. Бұл максимум. Бірақ өкінішке орай бұл күнімізде минимумға айналған секілді. Сондықтан да осылай ішкен адамдар мен ең аз тамақ ішіп жүрмін деп өзімізді сүйтіп ойлаймыз. Сондықтан да әрине әркімнің шама шарқына қарай дастарханда не болған болса, соны ішіп жегені дұрыс болады. Рахмет. Сумен, құрмамен ашып жатады. Сосын енді бұнау аштық кезінде де бұрынғы адамдардың күні бойы аш болатын немесе жаңа ұзақ уақыт аш болған кезде бірден жаңа қою тамақты, ауыр тамақты жеп жатса, ол аш өзегіне түсіп кетіп, қиналып келетін, тіпті аштық кездерінде өліп кететін сәттер болған екен. Сол үшін де әрине біз шамның уақыты кірген кезде бар болса құрмамен, сосын немесе жаңа бір кесе немесе жаңа тостақанмен су ішіп аламыз да, шам намазын оқып аламыз. Жаңа 5 минут сол күнге дейін жаңа асқазанымыз өзінің қалпына келіп, жаңа жіпсіп тамаққа дайын тұрады. Сөйтіп жаңа сұйық тамақтан бастап, жемістен бастап бисмилла деп жаңағындай мөлшермен жеп отқанымыз дұрыс болады. Ереке, мынандай нәрсені айтыңызшы, осы оразаны бұзатын қандай жағдайлар және ол бұзылған күні қазасы қандай, бұзулардың қазасы өтелу керек? Жалпы пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады ғой, егер сендер ауыздарың берік кезде біреулер сендерді ренжітіп жатса, ұрыс керіске түсіп жатсаңдар, айтыңдар менің аузым ораза деп. Біз ойлаймыз оразаны тек жаңа ішіп жегеннен ғана тиылсақ болды деп. Кез келген жалпы аузы оразалы болған жан көптеген жамандықтардан сақтану керек. Оразаны бұзатын нәрсе жеу, ішу, біле тұра қарым қатынасқа түсу деген сияқты некелі ерлі зайыптылар. Бұлардың барлығы оразаны бұзады. Яғни адам күнде мысалы күн ыстық болды ғой, шөлдеп кеттім деп біліп тұрып суды ішіп қойса, ол 60 күн үзбей қатарынан ораза ұстау мысалы кафараты бар да. Біреу егер ұмыт кетіп ішіп жеп қойса, онда есіне ораза екенін есіне түссе, ойбу мен болды енді оразамды бұзып қойдым деп оразасын сразу не алмасын дейді, ашып тастамасын дейді. Ары қарай Алладан кешірім сұрап оразасын жалғастырсын, себебі оны ішіп жегізген Алла тағала дейді. Сол сияқты оразаны бұзатын нәрселерден аузы берік жан барынша сақтану керек. Ол бір дегенде сол тамақ ішіп жеу жаңағы күн шыққаннан күн батқанша, одан кейін барып жаңағы ерлі зайыптылардың қатынасы. Осыдан мұсылман адам сақтану керек. Егер жаңа айттық қой, егер білмей ішіп жеп қойып жатқан болса, арғы оразасын жалғастырады. Болмаса мысалы сапарға шықса, Алла тағала рұқсат еткен. Егер сапар қатты қиын болса, онда оразасын ашып, бірақ енді әдепті сақтап, мысалы адамдар, көп адамдар ауыз ораза кезде олардың көзінше тамақ жемеу керек деген секілді. Сосын кейін сапардан сапар аяқталып үйіне оралғаннан кейін оразасын арқа жалғастырады. Кейін Рамазан айы біткеннен соң қаза болған қарыз оразаларын ұстап тамамдайды. Денсаулыққа байланысты дейді ғой, енді ауырып қалады, сырқаттанып қалады мысалы үшін. Бұл жағдайды қалай өлшей аламыз? Енді бір қатты бір зиян тиетіндей нәрсеге ғана рұқсат па, жоқ әлде сәл басың ауырып тұрса да ашып жіберуге? Жоқ, енді біздің қазіргі ғалымдардың пәтуасында екі болмаса үш сол маман дәрігер врачтардан ақыл кеңес алады. Егер дәрігерлер сіз 2 сағат сайын тамақ ішіп тұрмасаңыз болмайды, сізге бұл өте қауіпті денсаулығыңызға деген сияқты сондай дәрігерлер сондай бір пәтуасын берсе, онда амал жоқ, ол адам оразасын ашады. Ал бірақ мәселен сахар болып ауыратын кісілер болады. Енді әркімнің несі әрқандай ғой денсаулығы. Сол денсаулықтарға мән беру керек, қарау керек. Қасиетті Құран Кәрімде Алла тағала рұқсат берген, егер сендердің денсаулықтарың кемей тұрса, онда оразаларыңды ашуға рұқсат дейді.
Бирок ар карай кийин ден соолуктарын түзөлүп, дурусталса анын казасын өтөйт. А типти ораза астоого жарамайтын болсо, ондай адам бир мискин адамды таңгы кешке асын, ягъни тамагын төлөйт. Аны фидия деп айтат биздин шарий тилде. Солай Алла Тааланын рухсат эткени боюнча катты ауырып турган адам болсо аузун ашып, Алладан кеширим сурап, эмделип алганча эмделгенден кийин орозасын жалгастырса болот. Демек, жана сиз айткан айыл менен эркектин арасындагы бир шыдатпай жаткан махабаттан башкасынын баары казасы күнбө күн өтөлөт, анан 60 күн өтөлөт, э? Сол. Жок, билип туруп суу, тамак жесе де, мисалы, анын кафараты да 60 күн. Ya bilip durup. Üzdüksüz bu olur. Ya üzdüksüz. Demek şekse nasıl hayatsa ol da ətiyi bilip durup oraz eken bilip durup ətiyi. Orazasın buz jerde. Kasakana aşatın bolsa 60 gün bolad. Al endi misal dəret alıp jatsız su jıtıp koydunuz. Degen sekil meseleler olatın bolsa o kezde endi ətiyi istemegenden keyin o günün orazası buzulat da bir günge bir gün kazası ötöled. Bağanadan beri endi sizler köp buzatın suraktarga javap berdiñizler, e? Ал оразаны бузбайтын жагдайлар. Мисалы үчүн, бүгүн баштадыңыз оразаны. Кейде мисалы үчүн бир адамдар айтат, мен жумусума байланышты ораза устай алмаймын. Немесе бир кичкене суу ичип коюп эдим, түкүрүгүмдү жутуп коюп эдим деген сыяктышы. Осы маселелерде жалпы бузбайтын маселелерге токтолуп өтөсүз бул оразаны. Осы ораза маселесине келген кезде көп адамдар энди арине савабынын, оразанын жоопкерчилигинин, миндеттигинин канчалыкты маңызды экенине мән бермей, мен ана жумушум бар эт, менин ана шаруам бар эт, мен мындай эдим деп жана ораза устамасам боло ма деген секилде сурак коюп жатат. Арине, бул Алла Тааланын амыры, парызы болгондон кийин, аны ден соолукка байланыштуу жана шаригатта Алла Тааланын рухсат берген мүмкүндүктөрүнүн тысында ораза ұстамай қоюға мұсылман баласында таңдау жоқ. Таңдау жоқ. Мысалға, өткенде бір жігіт, мен кандидат мастер спортаға тапсырушы едім. Өзі пауэрлифтингпен айналса деген. Мен дәл сол тапсыратын уақытым оразаның кезеңінде болып тұр. Не істеймін деді. Рамазан айында. Соны айттым, бауырым, сен бірінші Алланың құлысың дедім. Алла Тағала ертең ақыретке барғанда сен кандидат мастер спортта болдың ба деп сұрамайды. Алла Тағала бірінші иманнан, иман еткен болсаң намаздан, сосын өзінің парызылған құлшылықтарынан сұрайды дедім. Бірақ Алла үшін сен оразаңды ұста, оразаның өзінің қуаты болады. Иншалла бәрі дұрыс болады деп. Соны кейін бір уақытта кездессек, сіз өткенде өстіп айтып едіңіз ғой, мен тапсырдым, кандидат мастер спортта кандидат болдым. Әшейінде істей алмайтын жаттығуларды істедім және ол маған өте жеңіл келді дейді. Көрдіңіз ба? Алланың жәрдемі. Алланың жәрдемі. Сондықтан да Алла Тағаланың әмірі тұрған кезде бізде басқа таңдау мүмкіндігі, құқығы бізде жоқ. Біз бірінші соны орындауымыз керек. Біз соны орындауымыз керек. Біз бірінші Алланың құлымыз, көрдіңіз ба? Сол үшін де түкірік мәселесін қозғап қалдыңыз. Жалпы енді көп адай, әсіресе жаңадан ораза ұстап жүрген көп нәрсені білмейтін кісілер жаңағы табиғи түрде аузына келген сілекейді, яғни түкірікті қайта-қайта түкіріп жүреді. Басында кезінде бәріміз сөйткен болатынбыз. Бұл өзіңнің түкірігіңді, сілекейіңді жұтудың ешқандай әбестігі, оразаға зияны жоқ. Бірақ түкірігіңді жинап, жақсылап тұрып, жаңа көбейтіп барып жұту, бір стакан қып жұту, ол мәкрух болып саналады, оразаны бұзбайды. Ал оразаны не бұзады? Оразаны тыстан келген. Ал мысалға енді тыстан келген, мысалға сіз су ішетін болсаңыз, оразаны бұзады тыстан келген дүние. Уколшы? Уколдың да түрлері бар, егер қуат беретін адамға уколдары болатын болса, ол оразаны бұзу ықтималы бар. Оны дәрігерлерден кеңес сұрау? Әлбетте, енді қандай мәселе болса, сол дәрігерлердің кеңесімен және сол адамның денсаулығының сол кездегі жағдайына байланысты ол ақылдасылады. Өйткені Алла Тағаланың өзі ауырған кісіге ораза ұстамауға рұқсат беріп тұр. Сіз қазір мен ораза ұстаймын деп денсаулығыңызды мүлдем түзелмейтіндей жағдайға келтіретін болсаңыз, болашақтағы қаншама оразаны сіз ұстай алмай қалу ықтималы болғандықтан, одан да шыдатпай бара жатса, кейін денсаулығыңызға зиян болып бара жатқан жағдай болатын болса, бір күн оразаңызды немесе 2-3 күн оразаңызды қаза қыла тұрып, емделіп, күш-қуат жинап, денсаулығыңызды ұстағаннан кейін барып, ары қарай жалғастырудың бір
әбестігі зияны жоқ. Бірақ кейін қазасын орындайды. Баяда ұстаздарымыз айтқан, іштен шыққан нәрсе бұзбайды, ішке кірген нәрселер оразаны бұзады деп. Былай коротко ясына былай түсіндіретін еді. Сондықтан жаңа мысалы бассейнге шомылса да мысалы мына неден баста батырмай оразаны бұзбайды дейді. Одан кейін бір жеңіл-желпі бір моншаға шайынып алу оразаны бұзбайды. Одан кейін жаңа жұмысқа бара жатырмын, жұмысым ауыр, бірақ мен жұмыста кейбір нәрселерде мысалы жұмысын істеп жүріп те адам көп нәрсеге шыдаса проблема жоқ, оразаларын бұзбайтын нәрселер көп қой. Ұйықтаса ораза бұзылмайды деген сияқты. Осы тұста анау оразаға байланысты айтқанда кімде кім Рамазан айында өзінің қарамағындағы қызметкерлеріне, яғни жұмысшыларының жүгін жеңілдететін болса, Алла Тағала да оның жүгін жеңілдетеді дейді. Яғни сондықтан да біз Рамазан айын осы көріп жүрген кісі, көріп отқан, көретін бауырларымызға егер ол кісі жұмыс беруші болатын болса, осы Рамазан айының құрметінде жұмыс уақытын қысқартып па, немесе түсте бір демалыс уақытын ұзартып па, ауыр жұмыс істейтіндер болса кішкене жеңілдетуге мүмкіндік жасайтын болса, ертең иншалла қияметте де ол бауырымыз Рамазанның құрметіне Алла елшісінің айтқан тапсырмасына, өсиетіне сай әрекет жасаған үшін иншалла Алла Тағаланың ол кісіге жеңілдігі болатындығын жеткізіп қойсақ болады. Жігіттер оразада бастап сағат 3-те келе беріңдер. Бірінші жеңілдетуді біз өзімізден бастап кетейік. Біздің қызметкерлер үшін Рамазан айында жұмыс түскі сағат 3-тен кешкі сағат 5-ке дейін болады. Иншалла. Маған рахмет айтып қойсаңыздар болады. Жұмыстарын жеңілдетуге кетіңіздер. Осы орайда жаңа ереке ұстазыңыздың сөзіңізді айттыңыз ғой. Сырттан кірген нәрсе бұзады деп, иә. Тамақтан өткен нәрсе ғой демек, иә. Сәл әйелдерге қарай ауыссақ деп отырмыз, әйелдердің оразасына байланысты. Үйде енді аналарымыз, жұбайларымыз, қарындастарымыз тамақ пісіреді, бәрімізге дастархан дайындайды. Осы кезде енді тамақтың дәмін көру деген мәселе бар. Осы тамақтың дәмін көру, тілге тигізіп татып көру деген нәрсе, немесе бір нәрсені иіскеу оразаны бұза ма осы мәселе? Енді бұл жерде жағдайға байланысты, егер күйеуі мазасыз және ол тамағының тұзы татымай қалған жағдайда әйелін сөгіп, әйеліне сөз айтатын болса, ол әйелдің жасап жатқан тамағының дәмін татып көріп, түкіріп тастауына рұқсат етіледі. Ешқандай зияны жоқ. Ал енді күнде тамақ істеп жүргеннен кейін көз мөлшерімен шымшымдап ұстап салған кезде тамағының дәмін кіргізетіндей дәрежеде машықтанған әйел кісілер болса, қарындастарымыз болатын болса, солай жасай берген дұрыс болады. Енді әрине көп жасап, өзі әптен дағдыланған адам ол жаңа дәмін көрмей-ақ оның тұзын біледі. Ал жаңағындай тұзының дәмі, тамағының дәмі тұзы татымай қалатындай күмәнді болатын болса, және ер азаматы мазасыз да сол үшін сөгетін жағдай болатын болса, дәмін татып, тұзының дәмін татып, сосын түкіріп тастайды. Оның оразаға ешқандай зияны жоқ. Жұтуға болмайды. Жұтуға болмайды. Дәмін татады да, ары қаратай түкіріп тастайды. Әйел адамдардың жалпы бір етек кір кезіндегі оразасы қалай болады, оның қазасы қалай өтеледі? Осы жайында айтып өтесіз. Алла Тағала қасиетті Құранда рұқсат еткен, яғни әйел адамдардың сол өзінің айлық жаңағы белгілі бір уақыт келген кезде оразаны ұстамайды. Бірақ Рамазан айы біткеннен кейін өздерінің тазарған күндерінде оразасының қазасын, қарызын өтеу, ол мойындағы парыз болып есептеледі, оны орындайды. Ал бірақ намазының несін, қазасын өтемейді. Күнбе күн өтейді ғой қазаны. Иә, иә. Қанша күн ұстамаса, yeah, 5 күн ұстамаса 5 күн, 10 күн ұстамаса 10 күн, 3 күн ұстамаса 3 күн деген секілді. Бұл Алла Тағаланың аналарымызға, қыз балаларымызға берген бір жеңілдігі ғой. Осы тұста әйелдерге байланысты бар қосымша айта кететін нәрсе, жүкті болу мәселесі бар, емізулі баласы болу мәселесі бар. Бұл да енді әйелдің табиғатына байланысты. Егер аяғы ауыр әйел баласы ұстаған кезде оның өзіне және перзентіне зиян келетіндей болса, және сондай күмәні болса, ойы болатын болса, оған ораза ұстамауға рұқсат етіледі. Ал енді жоқ, өзіне сенімді болса, өзіне және баласына ешқандай зияны болмайтындығын сезінсе, оразасын ұстай береді. Сондықтан сонымен қатар емізулі, емізетін кезде
сүті тартылмайтын болса, және бала жыламайтын болса, яғни қарны ашып жыламайтын болса, ол кезде де не істей беретін болады? Оразасын жалғастыра берсе жақсырақ болады. Ал енді ораза ұстаған кезде енді қорегаз болғаннан кейін сүті тартылып, ертең баласының қарны ашып жылайтындай жағдай болатын болса, ол кезде әйел баласының ораза ұстамауына рұқсат етіледі. Тілдің оразасы деп атаймыз біз. Көздің оразасы болады дейді. Аяқ қолдың оразасы дейді. Бұл не өзі осы нәрсені бір түсіндіріп бересіз? Алла Тағала Құран Кәрімде айтады: "Ла тақрабу зина". Зина жасамаңдар деп тұрған жоқ, зинаға апаратын бүкіл жолға бармаңдар дейді. Жалпы әсіресе ер адамды осы көзбен күнәға кетіп қалуы несі көп басымдау екен да, сондықтан ораза кезде адам ішіп жеуден тыйылу керек және сол жаңағы көзді харамнан, күнәден сақтау керек. Тілімізді ғайбат, өсек, жаман, адамдарды ренжитін былапыт, боғау сөздерден сақтау керек. Аяғымызды харамға, күнәлі жерге баспау керек. Қолмен жаман нәрселерді ұрлық сияқты, болмаса басқа адамдыру деген сияқты нәрселерден жалпы мұсылман адам сақтану керек. Бұл қастерлі, қасиетті ораза айының бірден бір пайдасы, адам өзін керемет тәрбиелейді. Енді Аллаға шүкір, осы ораза, біз жаңағы оразадан кейінгі кездеріміз қандай, 30 күн оразада қандай неден шығады, кішкене сол ораза кезде сезінетті, адам сезетті өзін. Сондықтан қол, аяқ, көз деген сияқты, асқазан деген сияқты, бүкіл, яғни адам өзін бақытқа жеткізетін нәрселерді жасауға тырысу керек, және бүкіл жаңағы күнәстейтін адамның мүшелерімен сол күнәлерден сақтандыра отырып, ары қарай да оразадан кейін де оның өмірі ары қарай керемет болып жалғасын тауып кетсе, нұр үстіне нұрды. Себебі, құрметті көрермендер, біз шында уақытша бір жалған дүниеде жүрген қонақпыз ғой бұл өмірге. Бірақ бізді күтіп тұрған негізгі ақиқи өміріміз бар, мәңгі өмір. Сол мәңгі өмірде Құдай қаласа бақытқа жеткендердің қатарынан болуды Алла нәсіп етсін, 30 күн ораза ұстау арқылы. Ернар аға, мынандай енді Рамазан айында осы кейбір істер 700 есе еселенеді деген сияқты бізге келген нәрселер бар ғой. Жалпы қандай құлшылықтарға басымдылық берген жөн? Жай уақытта иә, біз намазымызды оқимыз, басқа да қолымыздан келген садақамызды береміз деген сияқты. Осыны Рамазан айында ғана пайдаланып қалуға мүмкіндік бар дүниелер бар ма? Немесе осы қандай құлшылықты көбірек істеген дұрыс болады? Жаңа Ермек бауырымызға қосымша өзіңіз айтқансыз, көздің, құлақтың, өзіміздің мүшелерімізді тыю мәселесіне келген кезде, енді ораза сөзінің өзі тыйылу деген мағынаны білдіреді. Біз тек қана ішіп жеуден емес, жалпы мұсылман баласының бойына жараспайтын бүкіл олқылық қылықтардың барлығынан осы Рамазан айында бас тартып, дағдыланып, және келесі Рамазан айына дейін осы ұстамды ұстану, Рамазанның, оразаның мақсаты, хикметінің бірі осы. Сол үшін де Рамазан, ораза Рамазан айы біткеннен кейін басталады деген бір сөз бар ғой. Сондықтан да Рамазан бітті ма, бітпеді ма, ойбу деп қайтадан бұрынғы жаңағындай жаман қылықтарымызды қайтадан бастап, баяғы күйімізге түсетін болса, ол кезде оразамыз бізге аз пайда болған, пайда берген болып көрінеді. Сол үшін де ораза болсын, ораза болмасын, жалпы мұсылман баласы көзін, құлағын, аузын, қолын, аяғын және оны күнәға не нәрсе душар қылуы мүмкін, соның барлығынан тыйылуы қажет. Пайғамбарымыз саламның, Ермек бауырымыз айтқан секілді, ораза ұстаған кезде онымен біреу ерегесіп жағаласатын болса, оның жағын сындырыңдар деген жоқ. Не деді? Оған мен аузым берік деп айтсын деді. Қарап тұрсаңыздар, сіз онымен ұрысып, таласып, ондай бір пенделікке кірмейсіз. Осыған байланысты бір өмірде болған өзіміздің курстас, кейін университет бітіргеннен кейін ол бауырымыз марқұм болып кетті, алланың жарылқасын. Стройкада істеп жүреді осы Алматыда. Сөйтіп кешке қарата жұмыс біткеннен кейін үйлеріне қайтып келе жатқан кезде квартирасына бір 10 шақты жігіт отырып арақ ішіп отыр екен дейді. Өзіміз 3-4-өміз дейді, ананы айналып өтейік десек басқа жол жоқ дейді. Аналардың ортасында өтуге мәжбүр болдық. Сөйтсек біреуі түрмеден шыққан екен, соны жуып отыр екен дейді. Сөйтіп жаңадан университет бітірген жас бозбаламыз дейді. Сөйтіп жаңа 10 жақты жігіт ұстап алдық бәрімізді. Сөйтіп жаңағында біреусінің қолында пышағы бар екен дейді, аузына келгенін айтып
Каз барып, экеуін ұстап тұрам, сен барып ара алып келесің деп, яғни боқтап тұрып, шешесінен боқтап тұрып ананы жұмсады дейді. Сол ана кетіп кетеп, бетіне қарап тұрды айтты. Бауырлар, аузымыз берекет, ораза ет деп айтты дейді. Сол кезде жаңа қолына пышақ ұстап, аналарға қоқан оқ жасап тұрған жігіттің түрі бірден өзгеріп айтты дейді. Кешірші бауырым. Біз адам емес, ит екенбіз. Кешірші бауырым деп ананы құшақтап шығарып салды дейді ол ана жігіт. Сонда қарапсаңыз, пайғамбарымыз осы өсиетін орындады. Һәм енді әрине Алла Тағаланың оразасын ұстап жүргені Алла Тағаланың да мейірімі. Және егер ол жерде елегесіп, жаңа шама жеткенше жағаласатын болса, 10 жігіттің аты 10 жігіт. Пышағы бар жігіттің аты пышағы бар жігіт деген секілді бір әртүрлі жағдайлар болып қалуы мүмкін еді. Ол кісі не деді? Жөнін айтып, мұсылмандығын айтып, ана арақ ішіп отса да, түрмеден шықса да, оның жүрегінің түбінде иманның, исламның, адамгершіліктің ұшқыны бар екенін көрсетті да. Мен ораза ниет деп шариғаттың бір парызын айтқан кезде не істеді? Оның жүрегі жібіп, өзінің қандай дәрежеде екенін, ана алдында тұрған адамның Алланың бұйрығын орындап қандай дәрежеге жеткенін көз жетіп, өзін өзі сөгіп, біз шығарып салды дейді. Сол секілді бізде енді пышақпен біреу тамағыма тақамаса да, бәлкім жолда келе жатқан кезде біреу бізді қысып кетуі мүмкін, немесе алдымызға тұруы мүмкін, жол бермей қоюы мүмкін деген секілді әртүрлі бір жағдайлар болады. Сол кезде жаңағындай аузымыз ораза болып тұрып, ананы боқтап отырсақ, әртүрлі жаман сөздер айтатын болсақ, ол біздің әсіресе Рамазан айында ораза адамға жараспайды. Сонымен қатар әрине мұсылман баласына жыл 12 жараспайтын дүние. Енді біздің көп жағдайда күнәға душар қылатын нәрсеміз ол біздің тіліміз. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям не дейді? Мән кана юмину биллахи вал яумил ахир фалиякул хайр ау лиясмут дейді. Кім Аллаға және ахирет күніне сенсе, жақсы сөз сөйлесін, жақсы нәрсе айтсын. Оған шамасы жетпесе үндемесін дейді. Үндемесін дейді. Және пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям не дейді? Аузы берік кісі өтірік іс істеп, елді Аллауын тоқтатпаса және өтірік сөйлеуін доғармаса, Алла Тағала оның аш қалғанына мұқтаж емес дейді. Мұқтаж емес дейді. Демек, қарапсаңыз, оразадағы бізді ашықтырып, бізді тәрбиелеудегі мақсат осы бойымызда болуы мүмкін. Әртүрлі пенделік, әртүрлі қателік олқылықтарды бір-бірлеп бізден арылтып, және сол арылғаннан кейін соның орнын басқа жақсы қасиеттермен көркемдеп, ары қаратай өзімізді әр күн сайын істеп, толықтырып, жақсы жағына өзгеруге бір мүмкіндік беретін Рамазан айы. Рамазанның сол үшін біз осы өзімізді тәрбиелеуге барынша осы айда мән беруіміз керек. Және адам баласының ең әлсіз тұстарының бірі осы ішіп жеу мәселесі ғой негізінде. Ішіп жеу мәселесі. Сондықтан да кім ішіп жеуге сабырлы болса, кім осыған шыдаған болса, басқа жамандықтарды адам баласын басқа пенделікке жетектейтін нәрселерге де шыдауға оған мүмкіндік туады екен. Сондықтан да ең бірінші осы күнделікті біздің ауық-ауық, жиі-жиі мұқтаж болатын нәрсеміз осы ішіп жеген болған болса, және оны біз Алла үшін бас тартқан болсақ, басқа жамандықтардан да біз мынау ішіп жеуден бас тартқанымыз секілді одан оп-оңай бас тартуымызға мүмкіндік береді екен. Сол үшін де оразаның астарындағы дүние, яғни хикметі деп айтсақ, Алла Тағала ораза ұста деген кезде, мынау қазір ораза басталған жоқ қой, алдымызда су тұр, тамақ тұр, адал бұл бізге, ішіп жей аламыз. Бірақ Рамазан айы кіріп, Алла Тағала ораза ұста деген кезде, біз адал астан бас тартамыз. Бұның мағынасы не? Я Алла, сен айттың, мен сен үшін адалдан бас тарттым. Адалдан сен үшін бас тартып тұрған адам, арамнан оп-оңай бас тартады деген сөз, көрдіңіз бе? Осындай дүние, сол үшін де Рамазанның астарында осындай дүниелер жатыр. Жаңа сұрағыңызды қайталасаңыз. Сұрағымды ұмытып қалдым мен. Мен де ұмытып қалдым. Историяңызға ағаның айтып бергенші, жаңа Рамазан айында болған жігіттерге жолығып қалды деген нәрсеші. Осыған байланысты мен басымда да бір қызық жағдай өткен. Ол кезде енді бір мешітке барып жүрмеген кезіміз, 17-18 жасым. Түнде мына Алтын Орда жақта кетіп баратырмын. 2002 жыл мекен сондай. Сосын 4-5 жігіт тұр. Енді ол кезде бірден білесің, 4-5 жігіт тұр, демек олар сен тиіседі. Гоп-стоп деген енді сұмдық болатын ғой ол кезде, гоп-стоп жаңағы қарақшылық жасау. Сөйтіп кетіп бара жаттым да, бірден жақындаған кезде сездім, әй осылар қазір тиіседі ау маған депші. Қастарынан өттім, біраз өткеннен кейін артымнан жүгірді топырлап. Жүгіріп келді де, біреу секіріп мойнымнан қысты бүйтіп. Сосын мені әңгімеге тартып жатыр. Қайдан келе жатсың дейді. Түнгі сағат 2-нің кезі ғой.
Ауызма кайдан келген билмейм мен. Мен оюмда болмаган тарауктан дедим да жигитке. Тарауык кол канчада бүтүп кеткенин да билмейм мен. Бармаган бүгүн тараукка. Сөйтип тарауктан дедим, ана жигиттин түрү өзгөрүп кетти да. А кешир братан деп ана иман оянып кетти энди. Имандын каракчылары экен. Жүрөгүн түбүндө иманы бар каракчы десең. Осы түрү өзгөрүп кетти да. А кешир братан деп мен кое берди ана жерде. Сосын осы күнгө дейин айтам да мен Рамазан айынын бір тыныштық уақыты шайтандардың байланып тұратын бір дәлелі бір сол кезде маған көрсетілген сияқты да. Бір нақты міне болды таяқ жеуім керек, үстімдегі киімімнен айырылу керек болып тұрған сәтте бір ауыз сөз әшін тарауықтан келе жатырмын деген мені құтқарып қалды да. Сөйтіп жаңағы сіздің әңгімеңіз тыңдап отырып тура осы менің жағдайымда өткен сол есіме түскеннен айтып отырмын ғой. Сұрақ еске түсті, жаңағы Рамазан айында немен шұғылданған дұрыс? Иә, қандай ғибадаттар жасаған? Рамазан айында әрине біздің шұғылдануымыз керек болған ең сауапты амал әрине ораза. Ораза. Сол үшін де көп адамдар қояды сұрақ, мен намаз оқымасам да ораза ұстасам бола ма деген секілді. Әрине болады. Біздің бір орындай алмай жүрген жақсылығымыз орындау мүмкіндік болған бір жақсылыққа міндетімізге кедергі болмау керек. Сіз оразадан бастайсыз, бәлкім ары қаратай намаз оқып және де шариғаттың, исламның міндеттерін орындауға сізге мүмкіндік туады. Сонымен қатар біздің жасап жүрген бір кемшілігіміз, пенделігіміз, қателігімізде ораза ұстауға кедергі болмау керек, намаз оқуға да кедергі болмау керек. Мысалы біреу айтуы мүмкін, мен темекі шегемін асып айтам немесе ұрттап қоямын, ораза ұстан боламын. Ұстасын, оны қабыл ететін, оны кешіретін Алла тағала біз емес. Ұстасын. Бәлкім сол оразаның хикметімен, оразаның жақсылығымен, оразаның қасиетімен ол жамандықтан адам баласы арылуы мүмкін. Сол үшін де ылғи айтамыз, біздің жасаған бір кемшілігіміз, қателігіміз, пенделігіміз жақсылық жасауға кедергі болмау керек. Өйткені шайтан біз қалай азғырады, сен ананы бүлдіріп жүрсің, мынаны істеп жүрсің, енді қай бетіңмен мынаны жасайын деп тұрсың деген секілді. Сен екі бетіңмен де жасауға мүмкіндігің бар. Өйткені Алла тағаланың мейіріміне ешкім шектеу қоя алмайды. Ал керісінше біздің жасап жүрген жақсылығымыз, құлшылығымыз, ғибадатымыз жамандық жасауға кедергі болу керек. Мысалы жасап жүрген жамандығымыз жақсылық жасайтын кезде қай бетіңмен жасап жүр деп айтылмаса, жасап жүрген жақсылығымыз жамандық жасайтын кезде сен мына нәрселерді жасап жүрсің, енді қай бетіңмен мынаны жасайын деп тұрсың деп айтуға толық болатын дүние. Көрінсің бе? Сондықтан да ораза айындағы ең сауапты іс бұл ораза ұстау. Сосын кейбіреулер сұрақ қойып жатады, жаңағы оразаның басында үш күн, ортасында үш күн, аяғында үш күн ұстасақ бола ма дейді. Ондай кісілерге айтамыз, басында 10 күн, ортасында 10 күн, аяғында 10 күн ұстаса ол оған жеткілікті болады да иншалла. Одан кейін енді бір қарапайым нәрсе, мысалға біреу сізге 30 мың доллар беремін деп тұрса, сіз маған 9 мың доллар жетеді деп айтпайсыз еш уақытта. 30 мыңды аласа тағы да барма 5 деп айтасыз. Ал Алла тағаланың осындай қасиеті келген кезде біз қанағатшыл бола қаламыз да. Өкінішке орай мұсылман баласы дүниеге қанағат тұту керек та, қанағатшыл болу керек та, сауапқа, ақырет жақсылығына келген кезде тойымсыз болу керек. Тойымсыз болу керек. Мен әнеугүні жасадым, енді мынаға жасамай қойсам болады ғой деп еш уақыт айтпау керек. Сіз 2000 жылда бір мешіт салған болуыңыз мүмкін. Қазір мешіт салуға мүмкіндігіңіз болса, мен кезінде салдым ғой, бір мешіт салмаған жеткілікті деп еш уақыт айтпаңыз. Сіз 2000 жылда бір джип сатып алсаңыз, қазір жаңа модель шыққан кезде мен сол кезде алдым ғой, қазір алмай қоямын деп ешкім айтпайды. Міндетті түрде алады. Сол секілді қазір сіздің бір жақсылық жасауға мүмкіндігіңіз бар болса, мен сол кезде жасадым ғой деп соны місе тұтпауымыз керек. Бірақ өкінішке орай бұл бізде ауысып кеткен. Дүние тұрғысынан келген кезде қанағатсызбыз. Ахирет тұрғысына келген кезде бек қанағатшылмыз. Маған осы сауапты жетеді деп айтамыз. Осы сауапты жетеді. Сондықтан да мұсылман баласы сауапқа тоймау керек. Сауапқа тоймау керек. Мысалы кейбір шетін бауырларымыз былай айтады екен де, жаңағы ішкен адамның 40 күн дұғасы қабылмайды деген нәрсе бар ғой. Енді мен даже мынандай адамдарды көрдім. Бүгін ішіп алуым керек, 40 күннен кейін ораза келеді деген сияқтысы, 40 күн алдын ала есептеп жүрген біреулерді көрдім. Енді ондай риуаят бар, бірақ ол риуаяттағы мақсаттың бірі бұл мұсылманды соншалықты 40 күнге бола 40 күн әсері болатындығы ол нәрсенің. 40 күн оның өміріне болымсыз өзінің зиян тигізетіндігін қорқыту мақсатында айтылған дүние. Ал енді сен іштің енді 40 күн күтемін деген дүние жоқ. Кеше ішкен болсаң,
Bugün oraza olsa, juunup, gosulunda alıp, çayında, Bismillah, Allah özün kejir, dep, bastak bitse, oğan, eşkim koy dep aytuğa, nesi jok? Oho, jok. Allah Tağala onu, onun niyetine qaray, ıqlasına qaray, Allah Tağalanın alnına o kişi cevap beret. Ondan da, jaña aytıwatqan sekilde, jasağan bir pendeligimiz, jaqsılıq jasawımızğa kederge bolmaw kerek. Ondan da, Ramazan ayında istewimiz kerek bolğan eñ sawaptısı bol oraza. Экинчи Куран айы болгондон кийин билесиздер Рамазан айында Кадыр түнү Куран түсө баштады. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга Куран Жабрийил алейхиссалам ошо Рамазан айында келип, ар Рамазан айында келип, сол убакытка дейинки түшкөн Курандын бүкүл аяттарын, сүрөлөрүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан кайталап нести деген эмтихан алып отурат. Мыскан кезде умут калган аят болуу мүмкүн, башка деген секилди сүйүп отурат. Сондуктан да Куран окуу көп Рамазан айында. Сосын ауыз ашар берүү. Өткен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазан айы келгенде ораза ұстаған кісіге ауыз аштырған кісі ораза ұстаған кісінің сауабына сауап алады және ол кісінің дастарханын ауыз ашқан кісінің сауабынан ешбір нәрсе кеммейді деген сондықтан да мүмкіндігі болса ауыз аштыру керек. Сосын басқа жақсылық атаулының барлығы намаз болсын, қайырымдылық болсын, көмектесіңіз, жәрдемдесіңіз, оны жақсылыққа шақырыңыз деген секілді сол оразадан бастап бүкіл жақсылық осы Рамазан айында еселеп ерекше бір оған науқан ретінде акция деп айтамыз ғой біз сондай бір компания ретінде берілетін мүмкіндік сол үшін де Алла Тағала біздерге осы мүмкіндікті жіберіп алмай қорғалмай әрбір сәтін тиімді пайдалануды мүмкіндігін нәсіп етсін деп айтамыз. Ерге сізге тағы бір сұрақ қойғым келіп отыр, мына бағана әйелдер тарауын аштық қой жалпы. Осы нәрседе белгілі болды бізге, етек кір келіп қалса ол бұзылатыны. Ал егер таң намаз кіріп қойғаннан кейін, егер тазарғанын білген болса, немесе түнде білген болатын болса, осындай жағдайда не істейді әйел адамдар? Қалай ұстап кетеді оразасын? Иә, сол егер түнде білген болса, азанда ертесіне ниет етіп, іштен кешпей жемей, оразасын ары қарай жалғастыра береді. Ғұсыл дәретін алып. Ғұсыл дәретін алып. Ал таң намаз кіріп қойған болса, онда ертесінен бастай ма? Жоқ, егер ары қарай сол күні ішіп жемеген болса, бастай береді, ары қарай жалғастыра береді. Жоқ, егер таң намаз сәресінің таң намазынан басталады ғой, таң намазы кірмей, таң намазының уақыты кірген кезде оразаның уақыты басталады ғой. Сол уақытқа дейін егер ол тазарған болса, ары қарай жалғастырып кетеді. Ал енді не күйінде, хайз күйінде таң намазының уақытына кірген болса, енді ол қарайды, жағдайына қарайды. Шынайы айтқан толықтай тазарды ма, тазармады ма мәселесіне қарайды. Тағы бір мәселе көп әйелдердің сұрайтыны, ораза кезінде бетке крем, опа далап деген сияқты жаңа бояну мәселесі, сосын шаш алдыру, тырнақ жасату деген сияқты мәселелер. Осы мәселелер оразаны бұза ма дейді? Мына мәселені де қозғай кетейік, қосымша енді тақырып ретінде. Түнде сіз түнде өзіңіздің жұбайыңызбен болдыңыз, яғни жүніп болдыңыз, немесе түсіңізде ихтилам болдыңыз, сөйтіп жүніп күйде, ихтилам күйде оразаны бастауға бола ма деген сұраққа болады. Ешқандай зияны жоқ, бірақ сіз не істейсіз, аузыңызды бекітесіз, сосын барып ең алғашқы мүмкіндігіңізде ғұсылыңызды алып таң намазын оқисыз деген секілді дүние. Сондықтан да кейбіреулер жаңағы мен жүніп күйде таң атқыздым, немесе ұйықтап қалдым, мен бүгін оразам болмайды деп ойлауы мүмкін. Сондықтан да ол жүніп болу ауыз бекітуге зиян емес. Рамазан күндізгі уақытта сіз ұйықтап жатып жүніп болпасаңыз да ол сіздің оразаңызға зиян болмайды, өзіңіздің зиян. Енді әйел баласының жаңағы мәселесіне келетін болсақ, енді әйел балаларының әсемденуі, көркемденуі олардың табиғатына тән дүние ғой. Сондықтан да өзіңіз айтқан секілді боянуы, опадалап жағуы оразаға ешқандай зияны жоқ. Бірақ боянудан мақсат, көркемденуден мақсат көшедегі бүкіл еркектерге бір әдемі көрінейін десе болса, ол бөлек мәселе. Ол енді шариғат оған әрине тыйым салады. Ал енді күйеу үшін әсемденіп көріктенетін болса, ол жерде ешқандай мәселе жоқ. Енді тырнақтарын бояу мәселесіне келетін болсақ, мына тырнақтың бетіне лак жаққан кезде дәрет, бұл тырнақ былай айтқан кезде дәрет мүшесінің ішіне кіреді, яғни қолымыз шынтағымен қосып жуған кезде тырнақтарда бұл жуылу парыз болған, яғни қолымыздың бір несі бөлігі. Сондықтан да су тырнағымызға, яғни өзіміздің табиғи тырнағымызға тимейтін болса, оның бетін жаңағы лак
қаптап тұрған кезде су тиетін болса, ол кісінің дәреті жоқ болып есептеледі. Дәреті жоқ болғаннан кейін ол намазы да болмайды. Сол үшін енді тырнақтарын әйел балалары су өткізбейтін, табиғи тырнағына су өткізбейтін лактарды ораза уақыты болсын, оразаның тысы уақыты болсын қолданбаған жөн. Кремді жеп қоймаса болды дейсіз ғой, жаға берсе болады. Кремді жемейтін шығар енді. Енді тағы бір тарау бар осы Рамазан айының бұйырса ең алғашқы амалы ғой. Ауыз ашардан бұрын, ауыз бекітуден бұрын келетін амал ол таралық намазы ғой. Құдай қаласа ертең 22 наурыз кешке жақын тарауыққа жиналамыз. Жалпы тарауық намаз деген қандай намаз осыны айтып беріңізші ереке. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисінде айтады, кім шын иман менен және түнгі намаздарын тұрғызып, Алла разылығы үшін ораза айында ораза ұстайтын болса, құлшылықпен өткізетін болса, оның Алла тағала күнәлерін кешіреді деген. Осы хадисте осы тарауих намазды Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам өзі оқыған, сахабаларына оқытқан, ішіндегі Құранды көп жаттаған сахабалар сен имамдыққа шық деп артында үйіп тұрған төрт сахаба, төрт халифа, Абу Бәкір, Омар, Осман, Әли сынды заңғар мықты керемет әз сахабаларымызда оқыған. Хазіреті Омардың кезінде бұл 20 ракатқа бекітіліп, тарауих намазды Алла тағалаға ерекше беріліп, жалынып, жалбарынып, Жаббар хаққа сиынған. Тарауих намаздың оқудың пайдасы, сауабы, жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, 700 есеге дейін еселеніп, сауап молаятын, рахымы мол Рамазан айында әрбір мұсылман кешке ауызын ашпағаннан кейін үйінің жәндегі мешітке барып, болмаса үйінде тарауих намаз оқыса, нұр үстіне нұр болады. Сауабы өте мол. Және тарауих намазды Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам көбінде жаңағы өзінің рухани демалдыру үшін оқыған дейді. Және тарауих намазды біз осы ораза айы бойы мына айттық қой, асау болып кеткен, әбден кішкене күнәменен былғанған нәпсімізді тәрбиелейтін де бір керемет құлшылық та. Алла тағалаға намаз оқу арқылы, дұға ету арқылы жалбарыныңдар, Алладан жәрдем сұраңдар деген аятқа да бір жағынан амал ету. Сондықтан кім Рамазан айына аман есен жетсе, тарауих намазды оқу біздің Абу Ханифа мазхабында бұл бекітілген сүннет. Бұны шама келгенше әрбір мұсылман орындау керек. Және мынандай Алматы сияқты үлкен қалада күйбелең тіршілігі көп, кептелісі, пробкасы бар, жұмыс, тіршілік, үй, қатын балашаға бағу деген сияқты осындай қарбаласының ішінде жүріп, ақыреттен, мәңгі өмірден үміті бар саналы мұсылман жұмысты да жасап, бұл жаңағы көптеген уақыт ішінде уақыт тауып, оразасын да ұстап, кешке тарауиққа да үлгеріп, туысқандар ауыз ашарға шақырса, оған да барып, туысқандық қарым-қатынасты күшейтіп деген сияқты осының барлығына осы күйбең тіршіліктің ішінде жүгіріп жүріп біз өзіміздің иманымызға өзіміз еңбектенбесек, біз мәселен азанда жұмысқа шығып кешке дейін жұмыс істеп үйге келгенде қатын балашаға нан келеді, нәпақа келеді, ырзық несібе келеді адал еңбектің себебінен. Сол сияқты еңбек еткен кезде үйге нан келген сияқты адам да өзінің дініне, өзінің өміріне, жаңағы имандылығына жұмыс жасап еңбек еткен кезде, мысалы таң сәріде тұру, сәресін ішу, таң намаз оқу, кешкісін ауыз ашу, кешкісін құфтаннан кейін тарауих намаз оқу деген сияқты осындай құлшылықтарды құлшыныспен жасаған кезде уақыт тауып, ол адамның имани иммунитеті көтеріледі, рухани бай болады. Ал рухы мықты, иманы күшті, қуатты болған кез келген мұсылманның алмайтын, жаңа шықпайтын белесі болмайды. Кез келген белесті бағындыра алады. Мына алып даланы бізге аманат қып қалдырған кезіндегі ата-бабаларымыздың кез келген тарихтан қарайтын болсақ, олардың иманы күшті болған, тақуалығы мықты болған, батырларының сондай батырлығының өзінің нәпсін жеңе білген кісілер ғой. Солардың тақуалығының, дұғасының, батырының себебінен мына бүгінгі сіз бен біз бақытты ұрпақ осындай кең далаға еге болып отырмыз. Ал бұл кең даланы келесі ұрпақтан ұрпаққа аман есен жеткізу барлығымызға үлкен аманат, қиянат жасамай жеткізу керек. Ал оны жеткізе білу үшін бізге бір дегенде имандану керек.
İmанданган адамдан көп пайда келет негиз. Элге, жұртқа, жоқ дегенде өзінің отбасы, бала-шағасы, әке-шеше әулетіне ол адам мықты қарайтын болады. Сондықтан қазақы кешеде мемлекет басшымыз айтты, өзіміздің қазақы жолымызға, қазақы менталитетімізге, салт-дәстүрімізге, әдет-ғұрпымызға, оразамызға мықын болмай, бекен болмай біз көп мәселені шеше алмаймыз. Біздің жастарымыздың бәрі арақ ішіп, темекі тартып, қыздар қыздармен, ЛГБТ, ана ұлдарың ұлдармен, Алла сақтасын, неше түрлі азғындық күшейіп кете беретін болса, бұның бетін алмайтын болсақ, біз осы ораза мен имандылықпен өзімізді, нәпсімізді тәрбиелемейтін болсақ, біз ел бола алмаймыз сонда. Ел болу үшін, жұрт болу үшін, қазақы жолды ары қарай ұрпақтан ұрпаққа аман-есен жеткізу үшін бір дегенде осы бабалар ұстанған ақиданы, бабалар ұстанған жолды ұстанып өтуіміз керек, құдай қаласа. Ернар аға, осы тарауықты былай мешітке бармай үйде Ықылас пен Кәусарды 20 рет оқи берсек бола ма бізге? Жалпы тарауих деген сөздің өзі рахаттанып оқитын, демалып, баппен оқитын намаз деген мағынаны білдіреді. Асықпай, жалпы ортасында бір шай ішіп, біздің енді әлсіздігіміз, біздің иманымыздың әлсіздігі деп айтсақ болады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам аяқтары сік біткенге дейін түнімен намаз оқитын, бір жорықтан, соғыстан қажып, әбден қалжырап, шаршап келе жатқан кезде бір жерге демалуға жайғасады. Сөйтіп енді жаңаға демалуға бет алған сахабаларға, соның ішіндегі Біләл ғана дейді, Арихна я Билал дейді. Ей Білал, бір азан айтшы, рахаттанып, бір демалып намаз оқиық дейді. Қарасаңыз, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламға намаз оқу, сахабаларға намаз оқу, бұл демалу, рахаттану, танығу. Мысалға біз телефон қараған кезде демаламыз. 3 сағат қараймыз, ешқасында шаршамаймыз. Тіпті таң намазында әрең көзіміз тырнап ашып, ұйқымыз көзіміз ашып тұрып, жаңағындай әрең оянып, намаз оқып болғаннан кейін ұйқың кеп тұрса да, анау телефонға бір кірсең, ешқандай қиналмай, жарты сағат, бір сағат, екі сағат отыра бересің. WhatsApp-ты бір тексеремін дейсің де, құлап кетесің, кішкене сонымен шығу қиын болып қалады. Ал сол кезде сен кітап оқып көрші, қалай болады екен. Немесе тағы да бір жақсылық жасап көрші, тағы да бір игілік жасап көрші, өте қиын келеді де бізге. Сол секілді бізге телефон қалай оңай келген болса, сахабаларға да намаз оқу одан да оңай, одан да ләззатты болған. Сондықтан бізде осы Рамазан айында бізді шынықтырып, дағдыландырып, осы намаз ләззатын алу және де мұсылманның Аллаға ең жақын болатын сәті қандай сәт? Сәждеге деген сәт. Ал сол Рамазан айында бізді көбірек сәждеге жатқызуға, сәждеде болуға мүмкіндік беретін ай. Енді 20 рәкағат оңай емес, әсіресе хатыммен оқыған кезде мәдениет негізінде мәжбүрліктен басталады деген бір сөз бар. Басында түсінбеуі мүмкін, қиналуы мүмкін, қипақтауы мүмкін, бір қашып, тиіп қашуы мүмкін, бірақ басында мәжбүрлі боласың, кейін жаңағы дағдыланып, бойын үйреніп, сосын барып не істейсің, ары қарай оны жақсылап алып кетуге бізге мүмкіндік туады. Сондықтан да Құдайға шүкір қазір бүкіл мешіттерде дерлік хатыммен оқиды. Енді бірен сарандар болмаса, ал енді оған мешітке бару, мешіт тым алыс болатын жағдайда мешітке баруға мүмкіндік болмаған кісі әрине білген сүресімен өзіңіз айтқан секілді Кәусар, Фалақпен немесе Ықыласпен 20 рәкатты қайта-қайта оқуына болады. Жалпы мешітке барған күннің өзінде де мысалы әртүрлі аяғы ауыратындар бар, үлкен кісілер бар, ортасында бір демалып алуға рұқсат бар ғой отырып. Демалып алуына рұқсат бар. Енді мүлдем жаңағы аяғы шыдатпай бара жатса орындықты қойып отырып оқысын. Оған да ешқандай тыйым салмайды шариғат. Енді біздің бүгін басталған ораза тақырыбымыз ақырындап соңғы 10 күндікке жақындап қалдық. Рамазанның өзі соңғы 10 күн деген үлкен тақырып бар. Бәріміз сол бүкіл оразамыздың күшін соған сақтаймыз енді. Соңғы 10 күндікке осы бір 10 күндік жайында сіз тоқталып өтесіз бе ереке? Сосын Ернар ағамыз жалпы оның ішіндегі нақты қадір түні бар, иә? Қадір түнінде қалай дайындалу керек, соны сіз айтып берсеңіз. Жалпы 10 күндік туралы. Неге 10 күндікке біз қатты мән береміз? Себебі біздің сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммад, Алланың сәлемі болсын ол кісіге,
Рамазанның соңғы 10 күні кірген кезде өзінің отбасынан бастап барлығын, яғни құлшылыққа құлшындырып, түнгі намаздарға тұрғызып, ерекше мән берген екен. Өзі мешітке кіріп, мына иктикаф дейміз ғой, жаңағы оқшаулану. Өзіңді кішкене мына дүние тіршілігіне басқасынан бір сәл болса да кідіріс жасап, жүрегіңді жаратқанмен байлау. Allah Tağalağa ilikşe jahındav. Ala bi zikirillahi tatmainal qulub deb Quran Karimde Allah aytadı. Şırasında Allah'ın eski kalğan jürekter, olar bulay jüzüm qısap, salbırap, rahattanıp, jaytabat deydi de onday jürekter. Sondan Allah Tağalanı köp zikir ettin, Allah'ını pikir ettin, Allah'a şükür ettin bir olu mümkünçülük de. Biz başka jıl 12 ayda jağı küyben ku dünye tirşilik biznes деп шырқап қазір мына көптеген не бір мықты жігіттердің қол тимейтін заманында сәл болса да осы оразаның хотя бы соңғы 10 күнінде бір Алла Тағалаға ерекше жақында уақыт бөліп, жа үйдің жандегі мешіттерге барып, қаридің артында тұрып 1 сағат, 2 сағат Құран тыңдау, жаңағы намазға жығылу, жаңа ұстаз айтқандай сәждеде ұзақ жатып, адамның ең Аллаға жақын сәті ол сәждедегі деп отыр ғой. Сондықтан Рамазанның соңғы 10 күнінде осылай көп құлшылық жасау керек. Пайғамбар жасам айтады ғой, Рамазанның алғашқы 10 күні Алланың рахымы жауады, ортаңғы 10 күні Алланың кешірімі, соңғы 10 күні мұсылмандар жалпы Алла Тағала оны тозақтан азат етіп, яғни жәннатқа жолдама алатын бір керемет мүмкіншілік қой. Рамазан айының соңғы 10 күні Алла Тағала кез келген нәрсемен серт бермейді Құранда. Маңызы болған нәрсемен серт береді. Ант ішеді, айтады. Соның ішінде бірі уақыт дейді де. Алла Тағала күнмен, аймен, бозарып атқан таңмен, түнмен, тіпті уәл аср деп 100 жылдық бір ғасырмен Алла Тағала ант береді, серт береді. Сонда адам баласының өміріндегі уақыттың қадіріне, уақыттың маңыздылығына мән беріп жатыр дейді. Кім Рамазанның соңғы 10 күндегі уақытын тиімді пайдаланып, түнін құлшылықпен, намаз, зікірмен, күндізін оразамен солай өтетін болса, ол адамның иншалла екі дүниеде бақытты болатынына бірден бір дәлел. Және адамның кейбір тағдырын тағдыр түні деп айтып жатады, де? Мысалы, соның ішінде қадір түні адамды өмірін жақсылыққа қарай кейбір дұғалар да әсер етеді дейді, де? Одан кейін барып, бұл қасиетті Рамазан айының соңғы 10 күнінде Құран айы болғандықтан, Құранды бастан аяқ бір рет мысалы оқып шықса болады. Біздің ислам ғұламалары айтады, кімнің өмірі осы Рамазанда біз қалай жүреміз, әр нәрседен өте бір сақтанып, тақуалықпен, ана тікенді жерде жүрген адам секілді. Сөйтіп кімнің өмірі Рамазан сияқты болып өтетін болса дейді. Рамазан айы біткеннен кейін соңда айт келеді ғой, ол мереке, мейрам. Сол сияқты өмірі Рамазан болып өткен адамның ертең мәңгі ақыреті ол айт сияқты мереке болады дейді. Ол мереке не? Ол мәңгі түгесіліп таусылмайтын жәннат деген, жұмақ деген, пейіш дейді қазақ оған, пейіш баққа кіру. Сондықтан пейіліңе қарай пейіш дейді қазақ, пейілімізді дұрыстап құрметті көрермен. Осы Рамазанның соңғы 10 күнінде шама келгенше жақсылықтар жасап, баталғанның бағы бар дейді қазақ. Шама келгенше көп-көп бата алып, сауапты істермен шұғылданып, мына үлкен біздің имам Абу Ханифа секілді басқа да ғалымдар осы Рамазан айы келгенде ерекше Алла Тағалаға жақындап, 500-ден аса адамға дейін ауызашар беріп, кедей кепшікті, пақыр міскінді қарнын тойдырып, ауыз аштырып, кембағалдың батасын алып деген сияқты қайырымдылықтар мол жасалатын осы айлар болған екен де. Яғни Рамазанның алғашқы 10 күні болсын, ортасы 10 күні болсын, соңғы 10 күні болсын. Яғни мен Рамазанның осыншалықты кереметтігін, яғни түсінген адам айтады, мен қалар едім дейді, бүкіл 12 айдың барлығы осылай Рамазан сияқты болса екен деп. Сондықтан баяғы біздің аталарымыз 6 ай сағынып күткен осы сауапқа кенелу үшін, күнәден арылу үшін, нәпсіні дұрыстап икемдеу үшін, тәрбиелеу үшін 6 ай қоштасатын болған екен де.
аталарыбыз. 6 күндө дайындалмай жатırбыз, э. Бирок энди азыр Аллага шүгүр, бурунгудай эмес. Азыр я сал-сал 50да 50 жылда эл жаңа дейди го. Биз энди имамдык салада жүргөндөн кийин уже бир 20 жылдай болду осы дин саласындамыз. Сонда байкаганыбыз азыркы жаштардын, азыркы мешитке келүүчүлөрдүн, казакы жолго бет бурушулардын имандылыкка бурунга караганда Аллага шүгүр, көп деген жакшы ана курулум жогору. Азырдан баштап бизге кайта-кайта уже күндө звоноктор түсүп, ананы сурап, мынаны сурап, калай иштейбиз, не иштейбиз деп акылдашып аткан кишилер, ай акылдашып аткан кишилер Аллага шүгүр көп. Эрнар ага жана кадыр түнүн бул энди бул жерде соңку 10 түндө тактырындарынан издеңдер дейди. Жалпы Рамазандын соңку 10 түнүн уйкусуз өткөзгөн дейт, белин бекем булгам дейт пайгамбарыбыз салса эми. Осы қадыр түні жайында айтып бересіз бе? Неге біз осы түнді күтеміз? Неге бір осы күнге қатты бұл со намаз оқитыны бар, оқымайтыны бар, барлық адамның бір қадыр түніне деген үміті өте үлкен, да? Жалпы осы қадыр түнін бір ашып бересіз бе бізге? Қазір ол оразаны аяқтамай тұрып осы оразаның пайдаларына, өте маңызды пайдаларының біріне тоқтала кетсек. Ораза негизинде биздин жаңагы негизги карапайым секилдүү адамдардын ишип жүрүүдөн арылуу, содон белгилүү убакыт тыйылуундагы бизди тарбиялайтын дүйнө. Биздин күнүбүздөгү бизге калыпташтырылган, бизге сиңдирилген, бизге үйрөтүлгөн тамакка сончалыкта муктаж экендигибизди боюмузга сиңдирүүгө тырышкан стереотипти бузат. Яны биз ойлагандай, дагдылангандай тамакка муктаж эмес экендигибиз далилдейт. Карап турсаңыздар, башка убакта түскүт ас ичпей калсаң, ас кажаң шурулдап, чеге басын тырысып, басың ауырып, сиркең суу көтөрмөй турат. Бирок Рамазан айында түстө сен нейсиң? Эч кандай ондай сенде проблема болмайт. Одан кийин биз жаңагы сөз бар го, тамак ичүү үчүн өмүр сүрөсүңбү, өмүр сүрүү үчүн тамак жейсиңби деген сурак коюлат бизге. Баарыбыз эмне деп айтабыз? Өмүр сүрүү үчүн тамак жейм деп айтабыз. Бирок биздин өмүрүбүз тамак жеүү үчүн өмүр сүрөтүндөгүбүздү көрсөтөт. Сол ушунда каалымдарыбыз айтат, адам баласынын өзге жаратылыстан, яны тири жандардын ичиндеги айырмашылыгы алдына ас койсоң, жылкыга шөп салган кезде басы менен баратын, сыйырга шөп салган кезде басы менен барат, итке жунду койсоң басы менен барат. Адам баласы истейди, тамакты алып азиз басын алып келет. Өз басы менен бармайт. Яны тамак үчүн азиз басын төмөн салбыратпайт, эңкейтпейт деген сөз. Астарлы турдагы маанисы мен кулкуным үчүн нәпсиме кул болмоймун. Мен тамагым үчүн бирөөдүн алажыбын аттамаймын, күнөөгө бармайм деген сөз. Көрдүңүз бе? Содан кийинки маселе бул өзүбүз биз азыр карнымыз ачса да бирдеңке ачса да ачпаса да бирдеңке алып жеүүгө бейим турабыз. Шөлдөсөк да шөлдөмөсөк да бирдеңке ичүүгө бейим турабыз. Бул жерде кофе сатпаса, суу сатпаса барып алабыз да кажеттик болмосо ичип жей беребиз. Онун натыйжасы эмне болот? Биздин асказаныбызга дем алууга мүмкүндүк бермейбиз. Одан кийин жанагындай үлкөн үйдү жагалап жүрөбүз. Үлкөн үйдөн максат дарыпканы жагалап жүрөбүз. Ал ораза кезинде байкасаңыздар сәресін ішіп алғаннан кейін, сіз таң намазын оқып, бір демалуға мүмкіндік болатын болса демаласыз, демалмайтын уақыт кезде, үйден шығу жұмысқа баратын кезде, сіз үйден, енді әсіресе әйел балаларын білмеймін, ер азаматтар 5 минутта шығып кетеді. Тұрдың, беті қолын жуып, дәретін алып шықтың. Ал оразаның тұсында сен басқа уақытта жарты сағатсыз, бір сағатсыз үйден шыға алмайсың. Шайды ішуің керек, үйтуің керек, бүйтуің керек дейсің. Одан кейін ораза ұстап жүрген кісінің құдды бір аяғы жерге тимей қалықтап жүрген секілді бір сезімде боласың. Өйткені сен жаңағы көп ішіп жүруден арылып аш жүрген кезде адам рухани күшейеді, ерекше бір рухани түлейсің деген секілді. Одан кейін қайта қайта дәретханаға да бара бермейсің. Түскі уақытта жұмыстың уақытында біз түстенеміз, байқанда обед ішеміз, ол уақытта да кәдімгідей уақыт алады. Одан кейін обед ішіп алғаннан кейін маужырап жаңағындай бір мызғып алсақ деп отырамыз деген секілді. Оның барлығы қарап тұрсаңыздар уақыт тұрғысынан да бізге үлкен жетістік береді. Одан кейінгі Рамазанның ең үлкен тәрбиесінің бірі мына ихсан деп жатамыз ғой. Алла тағала мені көріп тұр деген дүние. Мысалға, сіз оразасыз үйіңізге келдіңіз, есік ішінен құлттадыңыз. Ішіп жесеңіз сіз аңдып отырған ешкім жоқ. Камера жоқ, дұрыс па? Ешкім сізге не ішіп жедің деп айтпайды. Бірақ сіз және біз
және басқа бауырларымыз ішіп жемейді. Неге? Үйінде ешкім жоқ. Алла Тағала мені көріп тұр деген иманы сол Рамазан айында жүрегі істейді, солай ашылып, иман солай күшейеді. Мені көріп тұр Алла Тағала. Ішіп жесем мен қазір 60 күн ораза ұстауым керек. Мен оразам бұзылады деген сезім бар. Міне осы тұсты біз осы тұсты ұстап басқа істерде өтірік айтатын кезде, біреуді жамандайтын кезде, басқа да шариғат тыйым салған күнәларды істейтін кезде Алла Тағала мені көріп тұр. Алла Тағала мен бақ, мен қалай Алланың көзінше мен мына жерін жасаймын деген, осы оразада қалай мен аузымды Алланың көзінше ашам деген күндіз сондай сезім болса, басқа уақытта да осыны басқа күнәларға, басқа істерге қолданатын болсақ және Рамазан ішінде қолданатын болсақ, бізден тақуа, бізден жақсы адам болмайды. Рамазанның бір мақсаты осы. Иманымыз күшейіп, сол иманымыз ұстап келесі Рамазанға дейін осыны сақтап өтетін болсақ, біз өте бір белгілі бір үлкен дәрежеге жетеміз. Енді қадір түн мәселесіне келейік. Рамазан ішінде екендігіне байланысты қуатты көзқарастар, риуаяттар бар. Соның ішінде соңғы 10 күндігі, соның ішінде тақ күндері, тақ күндерінің ішінде соңғы 3 күндігі деп жаңағы риуаят нәсте береді, күшейе береді. Сондықтан да бізде әдет болып қалыптасқан Рамазан айының соңғы 27-ші түнін біз қадір түн ретінде үміт етіп күтеміз. Әрине енді 30 күн бойы күтетін болса, иншалла ол кісі жаңағы қадір түнінде дөп келетіндігі анық. Бұл пайғамбарымыз салсам бір күні сахабаларға бұрынғы өткен қауымнан 1000 жылға жуық ғұмыр кешкен және 1000 жылында Алла жолында құлшылыққа, жақсылыққа, игілікке арнаған бір жігіт туралы айтады. Соны тыңдап әрі қызығып, әрі еміреніп, әрі қайғырып отырып сахабалар айтады: «Я Расулалла», дейді, «біздің жасымыз ондай емес қой», дейді. Алла Тағала бізге 60-70 жыл ғұмыр берген, біз қаншама сауап жасаудан махрұм қалдық қой дегенде пайғамбарымыз соны дейді: «Алла Тағала сіздерге оның орнына қадір түнін берді», дейді. Ал қадір түн дегеніміз 1000 айдан да хайырлы деп айтады. 1000 айды жылға шағатын болсақ шамамен бір 84 жыл. Ал 84 жыл дегеніміз мына күнімізде жақсы ұзақ ғұмыр кешкен адамның өмірі. Ал жарайды делік, Алла Тағала сізге 90 жыл ғұмыр берген күннің өзінде құлшылыққа өте сақ болып қатты мән берген сәттің өзінде сіз сол 90 жылдың қанша уақытын құлшылыққа арнай аласыз? Оның үштен бірін ұйықтайсыз. Ол міндетті түрде, ол біз табиғатымызда бар, оған мұқтажбыз. Ішіп жеуіміз бар, анауымыз бар, мынауымыз бар деген секілді, оны алып тастаған кезде соның бір 10 жылын құлшылыққа арнаса, ол енді мықтыны мықты шығар, бірақ ол да мүмкін емес сияқты. Бірақ қадір түні дегеніміз ары кетсе 8-9 сағат. Шам уақытынан кіргеннен бастап таңға қарап атқанға дейінгі уақытта бұл қадір түні болып есептеледі. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Айшанамыз сұрайды: «Я Расулалла, қадір түніне дөп түссек, немесе қадір түннің қай күні екенін білсек, Алладан не сұрайық», дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не дейді? Мына дұғаны үйретеді: «Аллахумма иннака афуун карибун тухиббул афу фаафу анни». Немесе фаафу анни. «Я Алла, сен кешірімдісің және кешіруді жақсы көресің, мені де кешіре көрші», деп тіле, дейді. Осыны жазып алыңыздаршы. Сондықтан да кешірілу деген сөз не? Күнәдан арылу деген сөз. Күнәдан арылу деген сөз не? Сөз не? Жәннатқа кіру деген сөз. Көрдіңіз бе? Сондықтан да бұл бір ғұмырға пара-пар уақыт және үлкен мүмкіндік, үлкен мүмкіндік. Сол мүмкіндік туған кезде біз құлшылықпен, ғибадатпен өткізетін болсақ, иншалла бір ғұмырымызды, әрбір сол түннің әрбір секундтары тәулікке пара-пар, әрбір секундтар, әрбір минуттары жаңағындай жылға пара-пар, 10 жылға пара-пар нелер екен, сондай берекелі Алла Тағаланың жаңағындай мүмкіндікті ерекше ашқан уақытын иншалла біз жақсылықпен өткізетін болсақ, бұл періштелер жерге түсетін, періштелер, Жәбірейіл бастаған періштелер түсетін, Алла Тағаланың ерекше қолдары үшін бір жеңілдік, біздің аз ғана бір құлшылығымызбен, аз ғана бір іс-әрекетімізбен мол сауап алуға және мәңгіліктің бақытына жетуге өзінің мейірімімен мүмкіндік жасап тұрған кезде, енді одан құр қалу деген сөз, үлкен нәрседен құр қалу деген сөз. Сондықтан да қадір түні бұл мұсылман үшін ерекше түн. Сол үшін де сол түнді біз ерекше күтуіміз керек. Шама жетіп жатса, жаңа айтқаным секілді, оразада 30 күн бойы күтетін болсақ, міндетті түрде дөп келетініміз анық. Оған шамамыз жетпей жатқан кезде риуаятта келген соңғы 10 күндіктің ішінде тақ күндерді күтетін болсақ,
Бұйыртса, иншалла Алланың мейірімімен сол түндегі берілетін жақсылықтарға, игіліктерге Алланың мейіріміне лайық болуға біздерге мүмкіндік туады. Енді Қадір түнінде жаңағы періштелердің бәрі жер бетіне түседі деді. Ол күні жерге бетіне түскен періштелердің саны қиыршық тастан да көп дейді. Әрбір дұға етіп отқан мұсылмандардың дұғасын Аллаға тікелей жеткізеді дейді. Сондықтан бұл түннің енді үлкен мүмкіндік екенін баршамыз білеміз, иә. Ал кейде мынандай бір нәрселер айтып жатады ереке. Қадір түнінің өзінің бір сипаттары болады. Үй тұрмайды екен, жел соқпайды екен, аспан ашық болады екен деген сияқты. Сосын үй тұрып қойды енді, болды қадір түні емес қой, жата берейін деген сияқты бір ойлар түсініп отырады адамдарда. Осы нәрсеге байланысты, бір сипаттарына байланысты айтып бересіз бе? Енді үй тұру деген мәселе немесе нақты бір белгіленген сипаты бар ма осы қадір түн? Нақты осы түн деп айтатындай. Жалпы пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға бұл түн нақты белгілі болған дейді. Кейін пайғамбарымыз осыны сахабаларына айтуға шығып келатқан кезде бір екі ненің адамның не қылып жатқанын сөзге отқан кеп көріп қалады да, сол жерде ол кісіге ұмытылдырады Алла тарапынан. Сөйтіп ол кісі айтады, Рамазанның соңғы 10 түнінен іздеңдер дейді. Мұншасы тақ түндерінен іздеңдер дейді. Болмаса көп біздің енді ғалымдардың рояты келеді, 26-нан 27-сіне қараған түнінде сендер қадір түнін күтіндер, сол қадір түні деп айтылады. Жалпы осы қадір түнінде бір сондай әдемі самал есіп тұрады. Бұл түн тыныш болады. Бұл түнде жаңа белгілер ше, жаңағы таңның атуы да өте бір керемет болып. Сосын бұл түнде жаңағыдай алай, дүлей, боран деген сияқты, Алла сақтасын, жер сілкінісі сияқты болмаса бір сондай бір қиын нәрселер ондай болмайтындығын айтады да. Иә, иә, сондай бір тыныш, сондай әдемі түн болатындығын білдіреді шариғатымызда. Сондықтан енді ол түн қандай болып кеткен күннің өзінде де жаңа ұстаз айтты ғой, 30 күн оразаның әрқайсысын қадір түн сияқты қылып біліп, сондай деңгейде қарсы алып, сондай деңгейде құлшылық қылып өткізуді Алла барша мұқым қазаққа нәсіп етсін. Әмин. Ерекең айтып отқан риуаятына байланысты қарасаңыз, екі мұсылманның дүрдараздығы, бір бірімен кикілжіңге келуі қадір түні секілді үлкен ерекше түннің ұмыттырылуына себеп болған көріп отырмыз. Сол секілді бізге де келетін Алланың мейірімі, берекесі, жақсылығы да біз тату болмасақ, бір бірімізден араз болсақ, бір бірімізге қырық пышақ ала жылан ашпаға болсақ, ол берекенің бізге келмей қалу ықтималы бар екен. Сол үшін де біз тату тәтті бір атаның баласындай болатын болсақ, Алланың берекесінің жауатындығына біз иншалла үміт етуіміз керек қой. Қарап тұрсаңыз пайғамбарымыз айтуға келе жатыр, күн белгілі, бірақ ана екі мұсылманның бір бірімен жаңағындай жағаласып тұруы пайғамбарымыз ұмыттырылды. Сол секілді тату болу, ынтымақта болу, бірлікте болу көптеген Алланың мейіріміне себеп болатын дүние. Ал араз болу да орыс жерде береке жоқ екен, ұрыс, дау дамай, бір бірімен салғы су деген сияқты нәрселер қазір қоғамда жиі кездесетін нәрсе ғой. Енді бір қарынға сыйған адамдар кең дүниеге сыймай жатқан заманда осылай бір бірімен дауласып отыру көп етек алып кетті да жалпы қоғамда. Сондай бір нәрсені біз үлкен түннің де қай түн болатынын да білмей қалдық, өкінішке орай. Осы енді қадір түнін енді біз айтып болдық, бұның қадір қасиеті жайында қадір түнін өте көп айтылып жатыр, елдер хабардар біледі. Демек біз сонда да біз тағы да естеріне салып жатырмыз. Енді осы Рамазан айында тағы бір құлшылық бар, ол пітір садақасы. Басқа айларда жасалмайтын пітір садақа деген нәрсе бар. Бұл пітір садақа не үшін жасалады, биылғы оның көлемі қандай, қай уақытта берген абзал пітір садақаны, осы жайында бір тоқталып өтесіздер ме? Жалпы пітір садақа дегеніміз бұл оразаның кеткен кем кетіктерін толықтыру үшін берілетін бір шариғатымыз белгілеген. Мысалы 2 килограмм ұннан, болмаса құрмадан, болмаса мейізден деген сияқты. Нисап мөлшеріне жеткен әрбір мұсылман биыл 535 теңге болып бекітілді, 2 килограмм ұн.
Bunu mana endi qo'g'on bo'lgandan keyin el arasında jaqdayı tömindew bawırlarımız, tuusqandarımız bar. Solardı ertesine orazadan keyin ayt keledi o. Sol aytta olar muhtajlıq qatta sezinbey üylerinde bir quwanıp yani bizden kazak etedir o, kedeydin bir bayğanı, bir toyğanı deyip. Sonday bir jaqsılap toyup, kuanı üçün, kedeydi kuantı üçün bir jağından belgilengen sadaqa. Sadaqa degen jalpı jaqsılıq, her bir jaqsılıq o sadaqa deydi Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem. Sondan bunu her bir Kazakstandık Müslümanlar жагдай болса да, жагдай сәл келин кіремесе де, біздің қазақ айтыр Аллаға шүкір, барлығы басқа-басқа осы ораза айында мешітке келіп пітір садақа бермей қалса, ойбай, биыл пітірімді ұмыт кеттім деп, соңғы күндерге беріп жататын. Біз жаңа орталық мешітте болғанда сонда байқағаным, қазақ пітір садақаны бергенде етте қатты жақсы көреді және дәстүріне сіңіп кеткен. Бұл не дегенде, ата-бабамыздың барлығы осы Құран сүннетке сай өмір сүргендігі ғой. Кешегі совет үкіметінде орыстың заманында біраз нәрсе үзіліп кішкене тәрбиеміз сәл басқашаға ауып бара жатқан кезінің өзінде бұл сақталған не да. Сондықтан пітір садақа жалпы кедей кепшікке, пақыр міскінге берілетін біздің шариғатымыз біздерге бұйырған үлкен бір сауапты амал. 535 теңге болып ең төмені. Ал енді жағдай жеткен кісілер, жаңа 2 кг мысалы құрманың несі қазір 15 000 теңгеден болса, әжуа құрмасы мәселен 30 000 теңгеден есептеп, үйде қанша 5 адам ба, 150 000 теңгені барып бір мұқтаж кісінің мұқтаждығын өтеп берсе, оның жаңа қиыншылығынан сейілтсе, Алла да оны қияметтің қиын күнінде қиыншылықтардан сейілтеді, жеңілдетеді. Ернұр аға, бұны тек қана ақшамен береміз бе? Пітір садақаны жоқ әлде жаңағы құрмамен, болмаса күрішпен, онымен деген сияқты дүниемен берген дұрыс па? Бірінші, бұл жалпы бұл пітір садақасының мақсат мұратына келсеген пітір фитр деген сөз жаратылыс қой. Қазақша айтқанда бас садақа, жан садақа деп айтсақ болады. Алла тағала жаратқан үшін, осы күнге аман алып келген үшін шүкіршілік ретінде берілетін бір символикалық садақа ғой негізінде. Адам басына енді шариғат ең төменгі деңгейімен бәрінің шамасы жетсінде белгіленген дүние. Жаңағы Ермек ұстаз айтып отыр. Біздің бар бауырларымыз әшейінде, мысалы қарапайым студент тамақ ішкен столовыйдан ол тамақ ішпейді. Қарапайым адам киген киімді ол кимейді. Ал бірақ бітірген кезде сол қарапайым адамдардың қатарына түсе қалады. Сондықтан да екі түрлі стандарт болмайды. Сен басқа уақытта сен өз дәрежеңе сай жүрдің бе? Рамазан айы келген кезде де өзіңнің дәрежеңе, жағдайыңа байланысты садақа берсең, ол лайық. Саған жарасады. Одан кейін жаңа бас садақа, жан садақа деп жаттық. Қазір енді өзіңіз білесіз, көліктердің налогын төлейтін уақыт бәрлеріңіздің кәсіпкерлеріңізге келіп отқанша налог төлеңіз деген секілді. Мысалға, бір көліктің өзіне, мысалы 2 деп есептеп айтайық, 22 000 теңге төлейсің. Жылына бір рет. Ал сен Aziz басыңда Алла тағала сондай қып жаратты, осыңға аман есе жеттің, 535 теңгені беруге қиналасың. Беріп аласың да 200 әңгіме айтасың деген секілді дүниелер. Сондықтан да бергеніңе шүкір ету керек, осы күнге жеткеніңе шүкір ету керек. Иншалла Алла тағала қабыл етсін деп жалынуымыз керек. Бұл секілді енді өзіңіз айтқан секілді жаңа шариғатта белгіленген тұрғысынан беретін кісілер де бар. Енді көбінесе енді қазір қаражатпен құнын өтегеннен кейін ол кісінің ары қаратай мұқтаждығы қалай, сол мұқтаждығына қарай пайдалансын деп біз көбінесе жаңағындай мүмкіндігімізге қарай қаражаттай береміз көп. Практикалық түрден ыңғайлы болсын деп. Енді өзіңіз білесіз, бұрында жаңағындай садақаларды бір жерге барып нетуші еді, қазір Каспий шықты да жаңағы мешіттің жаңағындай счеттары ашық тұр деген секілді, және де басқа садақа жасайтын жерлер тұр. Біз не істейміз? Теңгені жаңағы садақамызды сол электронды түрде аударып жатамыз деген секілді. Сондықтан да айт намаз оқылғанға дейін әрбір мұсылманның беретін садақасы және ол садақа берілгенге дейін ораза не істейді дейді, қалқып тұрады дейді. Оразаның кем кетіктері түзеліп және қабыл болуына себепкер болатын, һәм мұсылман мен мұсылманның өзара жәрдемдесіп бір біріне қарайласып бардың жоққа
демеп және ол да сол айт деген бүкіл мұсылманға тән мерекеде, мерекеде ел қатарлы ол да және қуанып отыруына мүмкіндік жасайтын сондай бір ерекше сауап деп айтсақ болады. Ернараға жаңа айтып қалдыңыз, оразаның айт намазына дейін пітір садақа берілу керек деп. Ал енді кейбір адамдар пітірді мешіттегі жәшіктерге қалдырып жатады, немесе электронды шотқа жіберіп жатады. Осы жіберілген қаражат айтқа дейін ашыла ма, жалпы таратылып кете ме айт намазына дейін? Сондай бір қауіп жоқ па, бір айттан кейін ашылып қалып ол кісілердің пітірі есептелгеймей қалады ма деген? Жоқ, ол кісілер айтқа дейін өзінің тарапынан шығарып берді ғой. Ол кісі өзінің мойнындағы жауапкершілік міндетінен құтылады. Ода проблема жоқ болды. Қазір көптеген адамдар жаңа мешітке бермеңдер, мешітке жаңа садақа салмаңдар деп айтатындарды көбірек куә болып жүрміз. Иә, соны сұрап. Куә болып жүрміз. Одан кейін жаңағы жалпы мешітке садақа салмаңдар деген кісілер өзі намаз оқиды, өзі сүйтіп айтады, бірақ мешітте жылы су болмай қалса кеп айтады, жылы су қайда дейді де. Сон мен қалжыңдап айтамын, кейде бізде енді тікелей көктен ыстық су келеді, соны сендерге беріп тұр, бүгін келмей қалды. Жылы судың қаражатын төлеуің керек. Отының жағы, мешіт сәл салқын болып болса, аяқтан су кетіп қой, жағып қоймайсыңдар ма дейді. Ол қаяқтан жана? Ол сен намаз оқып жатсаң, сенің көмегіңмен ол мешіт жарқырайды, мешіт жылынады, мешіттің суы жылынады деген секілді дүние бар. Біз мына неміс халқында ылғи көп жерде айтамыз, мынандай жасайды екен. Баласы бір мысалға бір затқа құмарланды, әкесіне әперші деп, мысалы айтайық, айпад. Әке әперші дейді, әкесі әпермейді екен оған. Сөйтіп баласы үйінде болған кезде барып жаңағы сатып алады екен де, сосын жаңағы өздерінің шіркеуіне барып дін адамына айтады екен, жексенбі күні баламды алып келемін, өзіңіздің атынан беріңіз мына сыйлық деп айтады екен, әкең әпер деп айтпайсыз дейді. Сөйтіп баласын шіркеуге алып келеді, жексенбі күні құлшылыққа, сөйтіп келеді жаңағы құлшылығын жасайды. Сөйтіп жаңағы келіп жаңағы дін адамына келіп амандастырған кезде, балақай қош келдің деп басынан сипап, атың кім пәленше, ой үлкен жігіт бол не деп, мынау саған бізден сыйлық деп жаңағы өзі аңсап армандап көксеп жүрген сыйлығын балаға береді дейді. Сонда өзі барынша алуға ынтық болып жүрген сыйлығын өзінің дін адамынан және өзінің ғибадатханасын алғаннан кейін оның көкейінде жүрегінде өзінің дін адамына деген, өзінің ғибадатханасына деген сүйіспеншілік орнайды дейді. Орнайды. Сондықтан да біз мешіт бұл Алла Тағаланың жер бетіне ең жақсы көретін мекені. Ол аятта және хадистерде мешіттің қандай қасиетті екендігі ол баршамызға аян. Аян. Неге кеңес үкіметі, неге патша үкіметі дінді жамандаған кезде имам мешіттен бастап әртүрлі қидырқы мақалдар ойлап тапты? Себебі сіз имамды жамандасаңыз, оны жексұрын көрсетсеңіз, мешітті жексұрын көрсетсеңіз, сіздің көкейіңізде, жүрегіңізде, көңіліңізде ол адамға деген бір жиіркеніш болса, жеккөрініш болса, ол қандай керемет аяттарды, тамаша хадистерді айтып болса, сіз оны қабылдамайсыз. Өйткені сіз оны жек көресіз. Көрдіңіз ба? Жек көресіз. Ал сіз оның аузынан шыққан сөз, аят, хадис көкейіңіз орнау үшін сіздің ол кісіге деген бір сүйіспеншілігіңіз болу керек, симпатияңыз болу керек. Сол кезде ол айтқан сөз көкейіңізге қонады. Сол үшін де оны білген, оны зерттеген адамдар жаңағы қожа молдаларды, дін адамдарын, ғибадатханаларын жамандап, оларды жексұрын қылып, неше түрлі мақалдар ойлап тауып, жаңағы өлім жерде молда семіреді, өлім жерде өгіз семіреді, молданың айтқан істе, істеген істеме, бірдеңке бірдеңе десек 70-80-ге жуық мақал ойлап тапқан екен. Сөйтіп халықтың арасынан жайып, сөйтіп діннен алыстатуға тырысқан. Сондықтан да біз барынша мешітіміздің көрікті болуы, әсем болуы, әдемі болуы, жақсы болуы және жақсылықтың сол мешіт арқылы жасалып, халықтың мешітке деген сүйіспеншілігінің орнатылуына әкелетін болсақ, иншалла үлкен-үлкен жұмыстар болашақта атқарылады. Ал мешітті жексұрын қылып, имамды жексұрын қылып, одан ешкім іштен қатпайды. Әсіресе мұсылмандар қатпайды. Бәлкім дұшпандар отыруы мүмкін, бірақ ешкім іштен қатпайды. Сондықтан да егер молда имам жаман болатын болса, молда ғұлып, молда баев деген фамилиялар, бізде мыңдаған фамилиялар бар, оны біз бабамыз қоймайды еді. Бұрынғы өткен жыраулар айтқан екен, ай қараңғы күн бұл түндемеңіз, біреу бай біреу жарлы күндемеңіз, ата сөзін сыйлаған адал ұлды хат таныған молдадан кем демеңіз дейді. Көріңіз ба? Яғни ата сөзін сыйлаған адал ұлды жаңағы қандай адамға теңеп тұр? Хат таныған молдадан кем демеңіз дейді. Кезінде ел үшін қатерге басын тігіп
құрбан болған арыстарымыздың барлығы ауыл молдасынан хаттанып, көзін ашып, жүрегіне иман ұялап, халқына адалдық қызмет еткен. Сондықтан да осы күнімізде кейбір бауырларымыздың жаңа мешітті, анау мешіт туралы әртүрлі сөз айтатын, мешітке бүйтпеңдер, сөйтпеңдер деп жүрген бауырларымыздың енді бұнысы жөн емес. Соны айтып қойған, соны білгеніміз дұрыс болады. Иә, әрине дұрыс айтасыз, өйткені әрбір бір үй болсын немесе бір ғимарат болсын, коммуналдық сын, оның ай сайын төлейтін дүниесін өзі бір рет болсын төлеп көрген адам ол шығындарды түсінсе керек деп ойлаймын. Өйткені әсіресе мына қаладағы мешіттердің айналасында оның ландшафт бар, жаңағы озеленение дейміз ғой, жаңағы көгалдандыруы бар, басқасы бар, мешітті өзінің жақсы күйінде сақтап тұруы бар, оны су ағып кетеді, бір жерде ремонт жасау керек деген сияқты дүниелер, бұл үлкен қаражатты талап ететін дүниелер. Сондықтан оны енді келіп тегін істеп кететін да бауырларымыз бар, бірақ дегенмен де оның былай айтқанда шығындары орасан ғой негізі, енді сіздер жақсы білесіз. Қосымша енді бір айта кетейік, енді сөз ашылғаннан кейін мысалға мешітке келген жамағат бауырларымыз ешқайсы бірінші бізден рұқсат сұрамайды, ешкім сұрамайды. Сосын қанша уақыт отырса да өз еркінде, светті жақса да ешкім рұқсат сұрамайды, дәретханада барып қолданса да суына, қағазына ешқандай ешкімнен рұқсат сұрамайды. Бұл не деген сөз? Бұл сіз осындай әрекетті қай жерде жасай аласыз басқа? Үйіңізде ғана жасай аласыз, сосын мешітте ғана жасай. Демек мешітте сіздің үйіңіз сіздікі деген сөз. Сіздікі болған үшін сіз ешкімнен рұқсат сұрамай келіп отырсыз. Сіздікі болған үшін сіз қанша уақыт отырсаңыз да еркіңізбен отырсыз. Сіздікі болған үшін қанша свет жақсаңыз да, жарық болсаңыз да сіз ешкімнен рұқсат сұрап отқан жоқсыз. Демек сіз оны өзіңіздікі секілді қолданған болсаңыз, оның да шығындары, оның да бір басқа дүниелері сізге де не істеу бір белгі тұрғыдан міндеттеп айтсақ болады. Міндеттеп айтсақ, өйткені сіз оны өзіңіздікі секілді қолданып отырсыз. Мысалға сіз үйіңізде жаққан светтің ақшасын сізден басқа ешкім төлемейді, дұрыс па? Бір жер құлайтын болса сізден басқа ешкім жасамайды оны, сіздің мойныңыздағы дүние. Сол секілді мешітті біз осылай емін еркін өзімдікі деп қолданған болсақ, мешіттің де шығынын өзімдікі деп пайдалануға, қолдануға, айтқанда соған жәрдем жасауға біз тырысуымыз керек. Мен енді естіген, бірақ нақты көзім жеткізген жоқ, мысалға бір шіркеудің солған жамағат болып тіркелген, соның мүшесі болып тіркелген кісі кәдімгі айлығының белгілі бір мөлшерін 5% деп естідім, кәдімгі бухгалтериясынан сол өзінің мекемесі жұмыс істейтін орнынан шіркеудің шотына ай сайын сұрамай аударып тұрады. Мысалға бір шіркеуде мыңдаған, он мыңдаған мүшесі болуы мүмкін, ол мүшесі кәдімгідей емін еркін өзі қол қояды да сөйтіп бухгалтері 5% аударып отырады ай сайын, көрдіңіздер ма? Ал мұсылмандардың мешітке жақсы болуына байланысты тағы бір мәселе келетін болсақ, бір күні пайғамбарымыз саусам дәуірінен білесіздер, свет жоқ, электрика жоқ, бір сахаба қараңғы шамның құптанның уақытында мешіт жарқырап тұрсын, бір бірімізді көрейік деген мақсатта құрманың жапырақтарын шиыршықтап орап жаңағы тығыздап оны зәйтіннің майына батырып сөйтеді да бір жаңағындай басқа жерге от ұласып кетпейтіндей дәрежеде жағып қояды. Сөйтіп пайғамбарымыз саусам мешітке кірсе, мешіттің іші жарық дейді. Ол жарық болған жерде өзі көңілді болады, білесіз ғой. Сөйтіп намаз оқып болғаннан кейін артқа бұрылып сұрады дейді, мынаны кім істеді деп. Сонда әлгі сахабаның іші қылып ете қалды дейді, ұрсатын болды ғой, мына мешітті өртейсің деп айта ма деп үндемеді дейді. Енді істемеген адам мен істедім деп тағы айта алмайды, сосын қайтадан сұрайды, бұны кім жасады деп. Әлгі сахаба үндемейді, үшінші рет бұны кім жасады дегенін мойындау керек қой. Сөйтіп ақырындап жаңағы тартынып бір шетінен қорқып айтты дейді, я расулалла, мен істеп едім деп айтты дейді. Сол кезде пайғамбарымыз салса мынаны айтты дейді, сен алланың үйін, мешітімізді жарқыраттың, алла сенің жүзіңді, дүниеңді, ақыретіңді жарық қылсын деп айтты дейді. Машалла, қараңыз, мешітке шам жаққан сахабаға пайғамбарымыз салса дұға жасады, батасын деді. Не жүзің жарық болсын деген сөз, абыройың асқақ болсын, өмірде бағың жансын, жолың болсын деген сөз, дүниең жарық болсын деген сөз, молшылық болсын, бай бол деген сөз, ақыретің жарық болсын деген сөз, жәннатты бол деген сөз. Қараңыздар, екінші бір риуаят айтады, егер бойдақ қызым болғанда саған беретін едім деп айтады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Көрдіңіз бе? Сондықтан да мешітке жасалған жақсылық, мешіттің бір жүгін көтерісу, мешіттің бір шағына шығу мұсылман үшін үлкен, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан сүйіншілікке, мұсылман үшін ерекше бір сауапқа,
aparatın keremet dünye. Ütkene jer betindegi mekendердин ең Аллаға сүйкімдісі мешіт, ең Алланы жақтырмайтын мекен базар дейді. Біз базар дегеніміз кәдімгі тыйырсылар қазір. Мысалы, отырмыз мына жерде Есентай тұр. Ішінде өріп жүрем жүргенде деп сағаттап жүреміз. Барғанды жақсы көреміз, балашағамыз жақсы көреді, біз де жақсы көреміз. Қаптап тұр мысалға. Алланың үйі Аллаға ең сүйкімді жер. Ең сүйкімді жер. Сондықтан да Алланың ең сүйкімді жерін көркейтуге атсалысатын болсақ, Аллаға сүйкімді болған жерге атсалысқан үшін бізде сүйкімдердің қатарына кіру ықтималымыз өте жоғары болады. Бір ағамыздың айтқан сөзі бар. Мақсұт деген осы ағашта жамағат болған сондай бір жақсы ағамыз айтады. Бір елді мекенде дейді, бір ауылда, қалада бір мешіт жарқырап тұрса, сол ауылдың азаматтарының жүз жарқырап тұрады дейді. Өйткені оны жарқыратып ұстап тұрған сол ауылдың азаматтары дейді. Ал бір ауылда, бір мешіт, бір елді мекенде сүмірейіп, қирап, құлап тұратын болса, сол азаматтардың сүмірейіп, жаңағындай намыстарының құлап тұрғанының белгісі дейді. Сол соқтанда жігіттердің деңгейін көрсетеді. Жігіттердің мұсылманның жамағатының деңгейін көрсетеді. Түх, не деген күшті айтылады. Соқтанда Алла разы болсын, ол ағамызға денсаулық берсін. Бір мешіттің жарқырап тұруы сол азаматтардың жүрегінің, иманының, абыройының, көңілінің, көкейінің жарқырап тұрғанының белгісі деп айтсақ болады. Тамаша. Жігіттер, естідіңіздер ғой. Әрқайсыңыздың тұратын жерлеріңізде бір-бір мешіт бар. Ол қала бола ма, ауыл бола ма, аудан бола ма, сізге жақын жерде міндетті түрде мешіт бар деген сөз. Осы мешіттің әдемі болуы сізге байланысты және сіздің айналаңыздағы достарыңыздың деңгейін көрсетеді екен. Сондықтан біз жаңағы шіркеудегідей ай сайын аудар демейміз. Жылына бір рет, тіпті осы Рамазан айында тапқан табысыңыздың бір бөлігін мешітке әкеліп, мешітке құйсаңыздар, Алла сіздердің дәрежелеріңізді көтереді. Ереке, енді осы жерде бір сұрақ қойғым келді. Мешітке қатысты әңгіме көтеріліп кетті ғой. Ихтикаф деген бір құлшылық бар Рамазанда. Басқа айларда жасалмайтын құлшылықтардың бірі. Осы ихтикафты қалай өткізеді? Не құлшылық бұл? Әйелдер отыра ма ихтикафқа? Мешітте жату парыз ба? Қалай өзі? Ихтикаф деген жалпы біздің шариғатымызда осы 30 күн оразаның ішінде, 30 күннің ішінде қай кез болады? 2 сағаттан, 2,5 сағаттан жоғары. Болмаса Рамазанның соңғы 10 күнінде біздің осы қазіргі жергілікті мұсылмандар кіруді әдетке айландырып келатыр 30 жылдан бері. Біз оның біразына қызмет жасап, ауызашарын сәресін дайындап бір мүмкіншіліктер, жағдайлар істеген кездеріміз болды. Сонда көргеніміз, шындығында бұл мүмкіншілік болса, адам өзін тәрбиелейтін керемет бір мүмкіншілік. Басқа кезде көп нәрсе қол тимейді. Осы кезде отырып, асықпай, ұзағынан Құран оқуға, арабшасын бір ғой, қазақшасын мысалы, мағынасын бастан аяқ оқып шығуға. Иә, мүмкіншілік. Одан кейін осы айда асықпай, мысалы, намаздың уақыты кіресе намаз оқуға асық дейді, бірақ намаздың ішінде асықпа дейді. Асықпай, ұзағынан сахабалардың намазын оқысатып оқысақ мысалы. Сондықтан мен айтам, жалпы осы үйіңізге жақын жердегі мешітке барып, имамнан рұқсат алып, үйдегі жеңгейге мән-жайдың бәрін түсіндіріп, 10 күнге барып, ихтикафқа кірсе керемет. Болмаса, жаңағыдай бір күнге болса да хотя бы соның ләззатын алу керек. 24 сағат болса болады, таңертең кешке дейін болса, кешке кіріп азанда шығып кетсе болады деген сияқты. Әйтеуір осы мүмкіншілік ай ғой. Сондықтан ихтикафқа пайғамбар сасам кірген, сол үшін бізде кіреміз. Яғни бұл біздің үлкен салихалы сүннет амалынан жатады. Әйелдер өзінің үйінде күйеуінен рұқсат алып, өзінің жаңағы бөлмесінен оқшауланып, көп жұмыстарға көп араласпай, көбінде сол кітабын оқиды, Құранын оқиды, намазын оқиды, оразасын ұстайды, зікірін салады деген сияқты өзіне жаңағы құлшылығына пайдалы нәрселерді жасайды. Рахмет, құрметті ағалар, енді оразаға қатысты біршама тақырыптарды қамтыдық, қолдан келгенше есімізге түскендерін бәрін сұрадық. Жалпы біз енді бүгін сценарий болған жоқ қой, толық импровизация. Енді соңғы амал және қуанышты осы бәріміз Рамазан айы біткенше дейін күтетін күніміз, ол мұсылмандарға берілген екі мерекенің бірі, ол айт мерекесі, және ораза айт мерекесі. Ораза айтты қалай өткізу керек, бұл қандай мереке осы жайында
Kim айтып бере алады? Мен басмастап берейін, ереке. Ораза айт жалпы бұл үлкен мереке, қуаныш. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Меккеден Мадинаға көшіп барғанда мадиналықтардың тойлайтын екі мейрамы болған екен. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бұл қандай мереке деп сұрағанда Пайғамбар айтты, сендерге бұл екі мейрамның ортасына одан да күшті бір екі мейраммен ауыстырып берейін деп. Бірі ораза айт, екіншісі құрбан айт мерекесіне осылай ерекше ден қойып айт, айтта барып Алланы айт деген секілді ғой. Барып бала шағамызды, ағайын туыс, әке шешені осы кезде қуандырып, әдемі-әдемі киімдерін әперіп, әдемі-әдемі тәтті-тәтті тамақтар әперіп, үйде бір ерекше бір мерекелік дастархан жайып деген секілді туысқан, дос, бәріне осы айда звандасып, хабарласып деген сияқты бір керек болса кәдімгі үлкен бір шаралар ұйымдастырып, мына Алматы сияқты үлкен қалада тұратындар, жақсы араласатындар бірігіп, сол балаларды қуандырып, сондай бір ерекше атап өтсе ғажап. Тіпті бұл айт күндері ораза ұстауға тыйым салған, айт күндері түңеріп жүруге болмайды. Айт күндері мұсылман әдемі киімін киіп, еңсесін көтеріп, қош иісін сеуіп, қалтасына барын салып алып, бауырларымен бөлісіп, арқа-жарқа болып, мына баяғыда қазақта әулет деген керемет нәрсе болған, ол әлі де бар ғой, бірақ соны күшейту керек. Бір әулетті кішкентай бір ақсақал басқарып, бүкіл әулетке пайдасын, нұрын шашып отыратын болған. Сондықтан бүкіл әулетті осы айтта жинап, әр қайсына керемет керемет сый-сияпаттарын, мынау сенің сыбағаң деп мәселен де, керек болса бір жылқыны сойып жіберіп, әр қайсын кешке дейін балашаға жаңағы бірге ойнап, әйелдер бірге тамақ жасап, қуырдақты жеп, етті бір-бір мүшек қазық артасымен машинасының артынан салып, ал айттарын құтты болсын деп шығарып салса, мысалы әулет, бұл вообще керемет, негіз мықты нәрселердің бірі. Сондықтан айтта барынша осындай мерекелік көңіл күй сыйлауымыз керек бір-бірімізге. Ернараға көп адамдар бүйтіп айтып сұрайды, жылда сұрайтын сұрақ осы айт намазы күні келген кезде айт намазына дейін ораза ұстаймыз ба деп. Бүгін ауыз бекітеміз ба деп. Сәресін ішеміз де ішпейміз бе? Сәресін ішеміз де ішпейміз бе? Сәресінде тұрайық па, тұрмайық па деген сұрақ осы жыл сайын қойылады. Бәріне жауап беріп бітіре алмай жатырмыз. Кезінде анау қиссашылар болған ғой, әртүрлі қисса дастандарды ел-елді аралап, сонда бір сондай бастаншылар бір елді мекенге келіп 40 күн бойы Ләйлі мен Мәжнүннің дастанын 40 күн халыққа айтқан екен жинап. Сосын жаңа бітіп, қоштасу уақытында отырып, ал енді сұрақтарың бар ма осы дастанға байланысты десе, арт жақта отырып бір жігіт қол көтереді дейді. Е, қой десе, Ләйлі қыз ба еді, еркек пе еді деп айтады дейді. Сол секілді жылда қойылатын сұрақ, жылда жауап берілетін сұрақ, бірақ жылда жаңа Ләйлі еркек пе еді, қыз ба еді деген секілді қоятын дүние. Кешке қартай Рамазанның соңғы күн ауыз ашқаннан кейін болды, ораза бітті. Ораза бітті, ертесіне тұрып сәресі ішудің ешқандай несі жоқ, қажеті жоқ, сәресі жоқ. Сондықтан айт күні біз мүмкін болса ғұсылымызды алып, жақсы иіс суын сеуіп, таза әдемі киімімізді киіп, айт намазға шығып, тәкбір айтып Алланы ұлықтап, жолда кездескен адамдарға жақсы жылы сөзімізді айтып, мүмкіндігіміз болса садақамызды беріп, айт намазын оқып, сол жерде бауырларымызбен құшақтасып, ренжіскен кісілер болса кешірісіп, татуласып, сосын өткендерімізге дұға жасап, сөйтіп өзің жаңа Ермек ұстаз айтқан секілді мейрам ретінде, қуаныш ретінде, сосын әсіресе мынау өскелең ұрпаққа, жастарға осы айтты бойына сіңіріп, біздің қасиетті мереке екендігімізді есте қалдыратындай шаралар ұйымдастыруымыз керек. Мысалға айтайын, мен қазір жаңғақ пен апельсинді көрсем, еріксіз жаңа жыл есіме түседі. Өйткені біз мектепте оқып жүрген кезде апельсин мен жаңғақты жаңа жылдың мерекесінде подарканың ішінен ғана көретінбіз. Жаңа жылда подарка жасайды, соның ішінде апельсин мен жаңғақ бар. Ол әбден көкемізге сіңген. Қай жерде жылдың 12 айында жаңғақ пен апельсин көрсем, жаңа жыл еске түседі. Еріксіз. Сол секілді бізде жас балаларға сондай бір керемет дүниелер ұйымдастырған кезде, ертең ол үлкен азамат болған кезде айтты еске түсіріп тұратын болса, ол ертең жас өседі, еліш алтын бесік, елішін алтын бесік болғанның оның ішінен үлкен миллиардерлер шығуы мүмкін, үлкен мемлекет, қоғам қайраткерлері шығуы мүмкін. Сол сіз бір кішкентайға көкейіне айттың, мешіттің,
Müslümanlıktың қадыр-қасиетін түсіндіретін болсаңыз, ертең үлкен азамат болған кезде Қазақстандағы мешіттің бүкіл коммуналдық шығын мен төлеймін десе, оған шама жетпейтін болса, сол мешітті жақсы көрген, сол иманды, исламды айтып жақсы көрген кісіге иншалла оның сауабының бір мөлшері міндетті түрде болады. Көрсеңіз, сондықтан да осылай бір керемет түрде атқарып, керемет түрде бірімізге көңіл күй сыйлап, бір шетінен аман-есен ауырмай, сырқамай жарты жолда өліп қалмай, оразамыз ұстап шыққанға Аллаға бір шүкіршілік етіп, қуанып, тойлайтын керемет Алланың бізге берген мерекесі ғой. Тағы бір мәселе айтпай кетіппіз. Жалпы зекет деген мәселе. Жаңағы пітір садақа ол 535 теңге белгілі, барлығы береді. Ал зекет деген нәрсе Рамазан айында төленеді ғой. Бұны кімдер төлейді және қандай мөлшерде төлену керек осыны айтпайсыз ба? Барлығына парыз ба бұл зекет әлде шамасы келгендер ғана? Қасиетті Құран Кәрімде намазбен бірге зекетті орындаңдар деген аят көп келеді, қайталанып. Зекет беру хадисте де, Құранда да дәлелі бар, яғни парыз құлшылық. Бұны кез келген мұсылман беру парыз емес, ол шамасы жеткен, яғни нисап мөлшерінен байлығы асқан азаматтар жылына бір мәрте, мен көбінде айтам, мына ораза айында именно осы жаңа айттық қой, сауап еселенетін, көбейетін, күнәлер төгілетін керемет айда ниет етіп, мысалы бизнесмендер, кәсіпкерлер осы бір жылдық жаңағы Алла Тағала берген, мысалы біреулердікі жаңа егіннен, біреудікі малдан, біреудікі оборотта жүрген ақшадан, соның әрқайсысы әртүрлі есептеледі. Мысалы 40 қойдан бір қой беру керек деген сияқты. Одан кейін барып жаңағы шаққан ақшасының кәсіпкерлердің мысалы 1 миллион теңгесі болса, пайда жаңағы зекет беру соның 2.5%-ын қасиетті Құранда 8 түрлі топқа Алла Тағала беріңдер деп әмір еткен. Сол 8 түрлі топ адамдарын тауып, соларға жаңағы кедей, кепшік, пақыр, міскін, жолда қалған, қиналған жолаушы деген секілді жаңағы жаңадан ислам дінге бет бұрып келе жатқан жанға да қызықтыру үшін беруге болады. Зекет жинаушы деп осылай келеді. Қазір нақты есімін не айтар? Осы Құрандағы 8 түрлі топқа осы зекетті жылына бір мәрте беру әрбір жаңағы жағдайы жеткен нисап мөлшерден ақшасы асқан мұсылманға парыз. Құрметті көрермен, бұл жалпы зекет деген енді үлкен ауқымды тақырып, бұны жерде кімге төленеді, қалай төленеді деген нәрсені дәл қазір егер шарттап отыратын болсақ, бұл ұзаққа созылып кетеді. Сондықтан жалпы зекет берудің парыз екенін біліңіздер, жағдай жеткен адам ораза айында зекет бергендеріңіз өте пайдалы. Кішкене ғана көп сөзбен қоса кетейін енді. Зекет берген кісі бірінші парызды орындап мол сауапқа кенеледі. Екінші мал дүниесін Алла Тағала қорғауын алады. Білесіздер, капиталистік жүйеде кім бай болған болса, ол өзінен басқа ешкімге қарайласуға міндетті емес. Коммунизмде сен қанша жұмыс істесең де, істемеген адаммен тең боласың. Ал исламда кім еңбектенеді, соған табыс бар, бірақ сен табысты болдың деп өзгені ұмытпайсың, естейсің. Бұл зекет бай мен кедейдің ортасындағы алтын көпір. Сіз зекетіңіз беріп отқан кезде, сізден зекет алған көршіңіз, туысқаныңыз немесе жаңағы зекетке мұқтаж кісі сіздің тілеуіңізді тілеп отырады. Сіздің дүниеңіздің берекесін тілеп отырады. Өйткені сіз оған бар болған кезде беріп тұрасыз. Ал сіз бермей тұратын болсаңыз, сізден қалай ұрлап алудың, қалай тартып алудың жолын қарастырады. Қоғамда қарап тұрсаңыздар, дүрдарасы деген дүние осындан кеп туып жатады. Сондықтан да зекет беру арқылы, мысалы өкінішке орай былтырлар қуаншылық болып қаншама мал өлді. Мысалы зекет берсе, бәлки көп жағдайда ол малдар аман қалуы ықтимал бар. Себебі пайғамбарымыз айтады, зекет бермеген елге Алла Тағала жауын жауғызбайды. Ол жерде не болады? Құрғақшылық болады, қуаңшылық болады дейді. Егер жайылып жүрген мал болмағанда, оларға деген мейірім болғанда аспаннан бір тамшы су түсірмейтін еді. Енді Рамазанға байланысты келген кезде риуаятта айтады, Рамазан айында жай бір істелген жақсылық өзге айда істелген парыздың сауабындай сауапқа кенеледі. Ал Рамазан айында жасалған парыз құлшылық өзге айда жасалған 70 парыздың есесіндей сауап кенеді. Сондықтан да бауырларымыздың әсіресе осы Рамазан айындағы беруді әдетке айналғандағы себебі осы 70 есе сауап алайық деген мақсатта. Енді әйтпесе бір жыл толғаннан кейін сол уақытта беру оған парыз болады. Әрине енді жақсылық жасауда парыз болған дүниені уақытысында жасалған дұрыс. Сондықтан енді Алла Тағала оның малын, берекесін кіргізіп қорғауын алады.
Өткенде бір бауырымыз айтып отыр, егіндік, егінмен айналса, сол жаңа алған өнімнің жаңа ұшырын берем дейді. Сөйтіп, жылда берем дейді. Сосын жаңа бердім дейді, биыл жаңа егін өсіп пісіп тұрған кезде көрші алқап өртенді дейді жаңа. Өртеніп кеп, біздің егістікке 1 метр қалған кезде өшті дейді ана. Енді өшірген ғой енді. Ол өшпей қалуы да мүмкін еді, ананың егінде жанып кету керек. Сонда айтады, Алла Тағала берген өшірімнің арқасында жаңағындай 1 метр қалған дейді мынандай. Бір қадамға келген кезде өшкен от. Ал ананың бәрі өртеніп кеткен жаңа. Жөбі егіні деген секілді. Ал менікі аман қалды дейді, альхамдулилла. Бұл дейді жаңа берген өшірімнің арқасында Алла Тағаланың менің жаңағындай егістігімді қорғауы дейді. Сол секілді бауырларымыз да енді әр бизнестің, дүниенің, шаруаның әр саласында болуы мүмкін. Енді содан өзінің садақасын, зекетін беріп тұратын болса, Алла Тағала оны иншалла қорғап, амандығын, саулығын береді. Әйтпесе, ұрығары, сұмсұрқия, өрт бар, апат бар, ол қолынан шығып кететін болса, сен түк те істей алмайсың. Сондықтан да қолынан біреу еріксіз тартып алғаннан гөрі өз еркіңмен беріп, ақыретіңде шотыңда тұрса, Алланың мейіріміне бөлінген кезде ол неге өз еркіңмен беріп оның екі дүниеде де қызығын көрмеске? Біреу тартып алғаннан немесе өліп қалғаннан гөрі. Сондықтан да Алла иншалла барша мұсылманға зекет беретіндей дәрежеге жеткізсін. Иншалла бір-бірімізге мейірімді қылсын деп. Жаңа біріне есіме түсіп тұрды, біздің елде бір ақсақал мықты бір несі бар екен да, жылқысы. Содан ауылда бір атақ шыққан бау кеспе ұры бар екен. Ол көзі түсқан жаңағы сәйгүлікті әйтеуір жолын тауып ұрлап кетеді екен. Содан ақсақалдың жаңағы мықты сәйгүлігіне ары барады, ұрлай алмайды, бері барады, ұрлай алмайды, неше түрлі жолдарды сызып қарайды, ала алмайды. Содан ақсақалдан сұраған ғой, ақсақал, ана пәленше деген ұры сіздің жылқыңызды неше түрлі жолын қарастырыпты, бірақ аламапты дейді ғой. Сөйтсе ақсақал күліп айтады, дейді шырағым, ол малдың зекеті беріліп жүр ғой, зекеті деп айтқан екен да. Зекет берген малды Алла Тағала өзі қорғайды деп жаңа ұстаз айтты ғой. Сондықтан зекет малды бір жағынан тазартады, зекет малды бір жағынан берекеге, жақсылыққа бөлейді. Жалпы көрерменге имамнан айтқанда лайфхак деген сияқты ғой енді. Бір-бір амал, бір-бір дұға біздің көрермендерге үйретіп кетсеңіздер. Сіз не ұсынар едіңіз, сіз қандай кеңес айтар едіңіз? Бір амал және бір дұға. Осыны біздің көрермендер жазып жаттап алса, және Рамазанда осыны қайталап істеуге бір амал жасаса, бір минуттай уақыт берейін, егер дайындық. Ерекен, ойланатын кезде айтайын. Бір амал, бір дұға. Бір амал ешкімді ренжітпеуге тырысайық. Ешкімді. Ата-анамыз, әйеліміз, баламыздан бастап ешкімді ренжітпейтін болсақ, ренжітпеудің өзі үлкен сауап. Екіншісі, дұға, ол пайғамбарымыз сам дұғасы. Бірде бір сахаба көзге түспей біраз уақыт көрінбей кетеді, пайғамбарымыз сам сұрастырса, ауырып жатқандығын біледі. Сөйтіп қал жағдайын сұрап барса, шынында да өтте ауыр күйде, тіпті төсек тартып жатқанын көріп айтады, саған не көрінді бұндай күй кешіп деген айтады, я Расулалла, мен осы дүниеде жасаған күнәларымның жазасын осы дүниеде алып, ақыретке Алла қалдырмасын деп Алладан сұрадым, соны сұрап жатырмын дейді. Сонда пайғамбарымыз айтады, біз оған шыдамаймыз дейді. Біз жамандық жасасақ та Алла Тағаладан жақсылығын үміт етуіміз керек. Сондықтан да сен мына дұғаны ұмытпа деп пайғамбарымыз айтады, Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар деген пайғамбарымыз сосының өзінің айтқан кезде төл дұғасын үйретеді. Бұл е Алла, бұл дүниеде жақсылық бер, ахиретте жақсылық бер, ертең қияметте мені тозақтан сақта дейді. Енді бұл дүниедегі жақсылықты ғалымдарымыз екі түрлі баяндайды. Біріншісі білім дейді. Адамға берілген жақсылық, бұл дүниедегі жақсылық ол білім дейді. Екінші айтқан көзқараста бұл жақсы жар деген екен. Ал енді ахирет тозақтан құтқар деген ол белгілі, ахиреттегі жақсылық ол жәннат иншалла. Алла Тағала бізді екі дүниені жақсылығына бөлесін деп осы тілекті ұмытпай жүрсек жаман болмаймыз. Баша көрерменге айтарым, мен имам болғаннан кейін көп жерде осыны шәкірттеріме, жамағатқа айтып жүрім. Кез келген христиан ол өзінің церквіне барсын бармасын, көбі Библиясын бастан аяқ оқып шыққан. Біз мұсылман ретінде, қазақ ретінде өзіміздің Алладан келген қасиетті Құран кітабымызды осы Құран айында, ораза айында түскен ғой Құран. Құран айында ниет етіп, жаңа бір амал осы Құран кітапты бастан аяқ оқып шықсақ, арабшасын, қазақшасын қай тілде оқи аламыз, сол тілде оқып шығып түсініп, соның ішіндегілерге амал етсек, нұр үстіне нұр болады. Бір үлкен ғалым айтқан екен, сен балаңа Құранды үйрет, Құран қалған бәрін өзі үйретеді деп. Бұл бірінші амал. Екінші дұға,
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Muaz ibn Cebel деген сахабасын өте қатты жақсы көрген екен. Қолынан ұстап тұрып, "Я Расулла, маған бір дұға үйретіңізші" дегенде, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem айтты дейді, "Ей Муаз, сен мына дұғаны айтып жүр әрқашан. Аллахумма инни, ей Аллахым, сен маған жәрдем бер, аля зикрика ва шукрика ва хусни ибадатик." Өзіңді ерекше әрқашан зікір ететін, өзіңе шүкіршілік ете алатын жүрек бер. Және әрқашан да бір көркем түрде жақсы, мысалы ораза ұстасам да көркем түрде, түнде намаз оқысам да көркем түрде деген сияқты, Құран оқысам да, қандай да бір қажылық істесем де, қандай да бір құлшылық жасайтын болсам, соны көркем түрде жасауға сен маған жәрдем бер деп әр намазыңнан кейін осы дұғаны тастамай айтып жүр. Содан Муаз ибн Джабал осы дұғаны жаттап алып айтқан екен. Мен де осыны алғаш ұстазым үйреткенде осыны дұғаны намаздарыма салып ықыласпен тастамай айтатын болдым. Өз өмірімде әлхамдулла көп бұның маған жәрдемі болды. Мен де осыны жамағатқа оқыса екен деп тілеймін. Рахмет. Құрметті көрермендер, көрдіңіздер ғой. Еш қиындық жоқ. Екі ақ амал жасауға болады. Екі ағамыз сіздерге айтып берді. Бірі ренжітпе деді, екіншісі Құранның мағынасын болсын оқып шық деді аудармасын. Және жаңағы айтқан дұғаларды өздеріңізге көшіріп алып жаттап алсаңыздар, осы екі амалды ғана бір айда көптен көп орындап шықсаңыздар, Алла сіздерге сауаптан жазатыны сөзсіз. Құрметті ағалар, бағдарламамыз соңына жақындады. Бір дұға қылсаңыздар және сонымен аяқтасақ. Бата ана ерекең жақсы біледі. Қазақ айтады екен, қазақта сөз бар екен, Құранды білген оқиды, батаны үлкен береді деп. Ерекең жасы үлкен, менен ерекеңнен бата алайық. Алхамдулиллахи раббил аламин, ас-салату ас-саламу аля ашрафил мурсалин. Я Алла, ислам әлеміне бірлік, елімізге амандық беріп, екі дүниеде жүздеріміз жарық қылып, қасиетті рамазан айында оразаны толық ұстап шығуға күш қуат, денсаулық беріп, я Алла тағала, бір өзің мейіріміңе бөлеп, бір өзің жарылғап, қиямет қайымға дейін, я Алла тағала, жерімізді, елімізді аман сақта. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ереке, енді бұл не ғой? Батаны да бір бөліп не ғой жүрек, жалпы нелер үйрене берсін. Бір өзіңіздің күшті батаңыз бар, ерекең мықты батасы бар қазақша. Соны бір берсін ұзағына, не? Құрметті көрермендер, менен сіздерге айтылатын бір амал, сіз егер осы бағдарламаны бөліссеңіз, ол да үлкен сауап. Сауаптан құр қалмайық. Ерекең, батаңызды бір бержеңіз, бисмилла деп әдемілеп асықпай қазақшалап. Алхамдулиллахи раббил аламин, ас-салату ас-саламу аля ашрафил мурсалин. Не Алла, байлық берген кезде берекеңді ала көрме. Амин. Күш берген кезде ақылымызды ала көрме. Билік берген кезде ынсабымызды ала көрме. Сұлық берген кезде арымызды ала көрме. Қиындық берген кезде сабырымызды ала көрме. Өмір берген кезде иманымызды ала көрме Алла тағала. Үмметі Мұхаммедке ислам әлеміне бірлік бер, ынтымақ бер, Алла тағала. Амин. Ақсақалдарымызды ауыз дуалы, батагөй, данагөй қыла көр. Ақ жаулықты аналарымызды, я Алла тағала, сыйлы құрметті қыла көр. Бауырларымызды, азаматтарымызды, намысты, өжет, қайратты қыла көр. Қарындастарымызды иманды, ибалы, әдепті қыла көр. Болашағымыз жарқын қыла көр. Балашағаларымызды балдай тәтті қыла көр. Бастаған әрбір істеріміз сәтті қыла көр. Отағаларымызды иманды тақты қыла көр. Жорытқанда жорғалатты қыла көр. Шаңырақтарымызға шаттық пен бақ орнасын. Бір Алланың өсі емелдеп қолдасын. Алхамдулиллахи раббил аламин. Аллаһу акбар. Айтқансыз.